Құрмет достар, бүгін кезекті подкаст. Өзі де айтып отырмын, таныстырсаңда ерекше деп. Қайрат Нұрдәулетов. Қалай өзі? Тест тапсырдыңыз ба? 200 теңгеліктен 3 пачка. Мен Қайрат, сен футболшы болып кетіпсің ғой. Мен рядовоймын ғой. Мен дубоймын ғой. Бір жерге жұмсай салуым мүмкін деп. Саған ақша керек па? Саған футбол керек па деп. Қайрат, если я еще раз увижу тебя в комнате, что то, что сейчас я увидел, говорит, ты домой поедешь. Экипировка алып берсеңіздерші, ұят нәрсе ғой бұл. Еще раз повторится, говорит, я лично уберу тебя с команды. Жанкүйерлерге кішкене ренжісім бар, өйткені ондай нәрселерге. Ендігі сұрайтын болсам, мен Қайрат емеспін. Олдскульный футболистерге ол ұнамайды ғой деп ше, финт жасай берген бір сындырған шығар, яғни. Ана мектеп. Бізде мектеп жоқ, бізде инфраструктура жоқ деп олардық сияқты. Сонда менің ойнағым келіп тұр ғой, мен жылағым келіп кетеді ғой жерде. Ондай ұсыныс беретіндей біз деңгейге жеткен жоқпыз. Сойлов айтты, мен сен ойнамайсың деп. Рахмет. Бұл жерде Нұрсұлтан Құрман бар. Бұл жерде Нұрсұлтан Құрман бар. Бұл жерде Нұрсұлтан Құрман бар. Бұл жерде Нұрсұлтан. Құрметті достар, бүгін кезекті подкаст. Тағы да қош келдіңіздер Нұрсұлтан Құрман каналына. Бүгін біздің ерекше қонағымыз. Өзі де айтып отырмын, таныстырсаң да ерекше деп. Қайрат Нұрдәулетов. Кезінде Қазақстан ұлттық құрама командасының сапында доп тепкен, капитан болған, Қазақстанның 3 дүркін чемпионы, 3 дүркін кубоктың иегері. 82 жылғы Алматы қаласының тумасы. Енді биографиясын кішігірім сіздерге айтып жатырмын. Ұмытып қалған жандарға, немесе жастарға. Қазіргі таңда Қазақстан футбол федерациясында сборный департаментінің директоры. Яғни департамент директоры көріп отырсыздар. Сұрақ көп, біраз дүниелер әңгімелесуге болады. Бүгін қайреке рахмет уақыт тауып келгеніңізге, бір душевный әңгіме жасайық. Шақырғандарыңа рахмет. Иә. Бірінші кезекте енді маска тұр мына жақта көріп отырмыз. Қалай өзі? Тест тапсырдыңыз ба? Тест нәтижесі? Тест тапсырдым, иә, нәтижесі жақсы. Бәрі дұрыс. Ондай отрицательный деді ғой. Қуаныштымыз. Онда емнер қуанып отырмыз. Онда емнер күн сұхбатты бастауымызға болады. Бірінші кезекте енді кішігірім сіздің өмір жолыңыздан бастасақ, футболшы карьерасынан. Енді мен алдында біраз естуім бойынша, алдында сіз де айтып жүрсіз, спорт интернатында оқыған кезде, футбол үйірмесіне барып жүрген кезде, сіз өзге сол командаластарыңызға қараған кезде физикалық тұрғыдан болсын, ойын жағынан да болсын, кішкене әлсіздеу болдым деп айтасыз көп жағдайда. Бірақ сол кейін кезде, сол бұрын бірге интернатта оқыған бала мені көрген кезде, Қайрат, сен футболшы болып кетіпсің ғой деп таң қалады. Негізі біздің сапымыздағы бір ең бір қосалқы құрамға лайық ойыншы едің ғой деген сияқты пікірлер айтылады дейді. Енді футболда бағы жана ма, бап жана ма дейді. Демек сіз бағы жанған футболшысыз ба, әлде бұл еңбек па? Кристиану Роналду айтпақшы. Мен Мұрсынсан дұрыс айтып кеттім. Еңбексіз бар ғой, ештеңе болмайды. Менің өз ойым, мен өзімді жаңағы ойнап та көрдім, өзімнің арқамнан өткен зат. Сондықтан қанша жерден сен талант болсаң да, еңбектің десең ештеңе болмайды. Менің ойымша бір 99% еңбек болу керек, 1% талант. Қандай қадамдар жасадыңыз? Спорт интернатына қалай келдіңіз? Тарихын айтып кетейін. Интернатқа түскеннен кейін интернатқа келдім, тренировка басталды. Сонда енді көресің ғой деңгейін, жаңағы жігіттердің деңгейін қарап, соны ойлап қалдым ішімнен. Что-то деньги им тёмен екен деп. Ол көрініп тұрды. Тренировкада да көрініп қалады, ойында да жаңағы запаста қаласың, бір 10-15 минутқа шығып. Сонан кейін тренерге барып, ол кезде Азат Абырақш тренеріміз, сол кісіге барып айттым, аға, мен деңгейім төмен екен, маған кішкене жаңағыдай өз өзімді кішкене көтерейін, деңгейін маған бір жаттығу жазып беріңізші, бөлік өзім дайындалайын деп. Сөйтіп сол кісіге кірдім, ол кісі маған жазып беріп, сөйтіп бастап кеттім мен жаттығуларын. Тренировка біткеннен кейін жаңағы одан кейін бір сағат, бір жарым сағаттай қалып, жазылған жаттығуларды жасап, тренажеркасына барып, жүгіретін нәрсесін жүгіріп, қасында тағы да бір бала болған, сол екеуміз. Сөйтіп жүргенде бір жылдың ішінде өзімді білмей қалдым. Бір жылдан кейін мен жаңағы капитан болдым интернатта, уже основной игрок дейді ғой. Сол сияқты, сондай болып, соны өз басынан өткеннен кейін айтамын да, біріншіден жаңағы талпыну керек, екіншіден еңбек,
yерим кию керек. Негизи үйдө спорт интернатына бармай мектепте үздүк болгонсуз. Ата-анаңыз сизди футболчу болот деп күтпөгөн. Ойломаган жерден спорт интернатынан бирок чыгыпсыз негизи. Бай болду го, мен ауылдан келем. Ауылда өстүк го, апамдын колунда өстү 1-чи класска дейин. Анда калак алып келет. Калак алып келет. Биз мен орусча билбейм. Бир жарым жылдай биздин жана двор дейт. Дворда ишким менен сөйлөшпөй, өзүм мен өзүм жүрөтүн жигит болгом. Өйткөн орусча билмейсиң, баары орустар. Казактар болсо да баары орусча сөйлөшөт. Солордун арасында жай макул адам сыякты карап сүйтүп жүрөтүнбүз. Сүйтүп акырын-акырын орусча үйрөндүк. Экинчи класска барган кезде жасын деген досум болгон. Азыр деп араласабыз. Сонун үйүнө барып энди ойнойк деп үйүнө барсам, мамасы айтат, тренировка кетип калды. Жасында жанагы тренировкага Локомотив деген стадион болгон, 2-3 астанадан төмөн биздин сүзүргө жаздырыпты акешибиз. Менен билгенден кийин стадион кай жакта экенин бардым өзүм. Үйүнөн чыктым да, сол стадионго барып көрүнчү дедим. Энди ауылда доо ойноп жүрдүк. Ордо да доо ойнойбуз энди. Футболго деген жана кичинекей махабатыбыз бар. Сонун барып көрөйүн деп бар. Четинде отурдум жана тренировка болуп жатыр. Мен четинде отуруп карап отурмун, калай болуп атканын. Сонун мен тренировканын соңунда адеттегидей жана алар доо ойнойт. Футбол ойнойт. Эки командага бөлүнүп футбол ойнойт. Сонун кийин бир адам жетишпей турат экен. Жасын мени көрүп турго энди. Сонун тренерге барып товарищ тренер, ал кезде товарищ деп сөйлөйт. Товарищ тренер, можно мы возьмем вот моего друга, мы с ним вместе тоже ходим в школу, он хорошо играет в футбол. У нас тем более не хватает. Сөйтіп айтып еді жаңағы тренер, жарайды. Ол кісі Игорь Матвеевич, Романов Игорь Матвеевич деген кісі. Қазір де хабарласып тұрамыз кей кезде, Алматыда жұмыс істейді. Сол кісіге айтты, ол кісі, ты будешь играть деді маған, буду деді. Сөйтіп ойнап болғаннан кейін, мүмкін мен жаңағы ұнап қалдым ба ол кісіге. Сонан кейін, ты хочешь заниматься футболом деді, да деп едім. Енді онша орысша білмейсің. Да, деп айтып билгенімді айттым. Сонда мен онда справку со школы принеси и с родителями приди деді. Болды, сөйтіп справканы алып келдім. Енді папам мен мамам қол тимейді, жұмыс істеп жүр. Үлкен мамамның сіңлісі бар. Сол кісімен келдім. Сонда көрді, справканы көрді. Болды. Сөйтіп жүргенімізде 5-ші класс па, 6-ші класс кезінде кішкене сабағымыз төмендеп кетті да, мен футболға барып. Жана әкешім айтты, жоқ бармайсың деді енді. Сабағым жөндемейінше бармайсың деп. Жарайды деп сабақты кішкене түзедік. Одан кейін де ешқандай рұқсат болған жоқ. Соның рұқсат болмағаннан кейін ешкімге айтпай өзім бардым. Қашып, жаңағы үйде жатқандай боламын, мама жұмысқа кеткенде тұрып, таңертең сағат 7 жарымда мама жұмысқа кетеді. Мен уже 7-те тұрып киініп аламын да, жаңағы одеялдың астына жатамын, бүйтіп киініп. Ол кісі 7:30-да жұмысқа шығады, мен артынан шығамын. Артынан шығамын да, ақырын көрінбей, троллейбусыма отырып, ақырын барып, тренировка жасап, қайтып келем. Қайтып келгеннен кейін мамаға звондаймын жұмысына. Мен ұйқыдан тұрған сияқты жаңа. Мам, мен тұрдым деп, анау деп. Жақсы. Интернатқа енді қалай жіберді? Интернатқа жібергені. Интернатқа 9-шы класта, 9-шы кластың басында бізде жаңағы қыстық первенство болады да қалада, Алматы қаласында. Мен жаңағы Зюшорда адаммын. Сөйтіп сол Зюшордаға қатысады, интернатта қатысады сол турнирде. Сол турнир жаңағы интернатпен ойнаймыз, енді мен ол кезде нападающий болғанмын. Сол кезде 2 гол салып кетемін мен. Қалай салғанымды енді өзіме де белгісіз, бірақ бірдеңе қылып әйтеуір енді сондай. Интернаттың командасы. Иә, интернаттың командасына 2 гол саламын. Содан кейін ойыннан кейін жаңағы отырған кезде енді ол кезде жаңағы тренер келіп қасында жаңағы көмекшісі бар, қағазы бар, име деп жаңағы сұрап, совет өкіметіндегі да. Сон мені шешініп отырсам, кірді Азат Абрач. А где, говорит, вот парень, который лагала нам забил, да? А он нам сидит. Есть тұрсың ба енді? Сон келді. Как, полное имя скажи, деп. Қайрат Нұрдаулетов деп айттым, бәрін жазды. Какого года, бәрін жазып алып. Номер телефона дай домашний деп. Домашний номерді бердім. Сон бәрін айтып. Сон все хорошо, жди звонка. Деп кетіп қалды. Сон бір 2-3 күннен кейін үйге
кешке карай бир звонок болуп, карындасым алып, агасы чакырып отур деп. Сон барып сөйлөшсөм, Кайрат ата мы, Аяз ата врач, тренер. Интерната. То дома есть деди. Мама есть деди, мой бизнес. Папам жумыстан әлі келген жоқ. Маманы бердім, мамамен сөйлесіп, мама айтты, вы подождите, сейчас отец придет, попозже позвоните деді. Сөйтіп, сөйлесті, в общем, сөйлесіп болғаннан кейін, әкем отырғызып қойды да, ал енді балам өзім ойлан деп, біз енді кішігірім өздері ақша жинап жүрді, ол кезде сөйтіп ақша жинайтын жаңағы бір жерге түсе ма деген оймен сөйтіп ақша жинап жүрген екен. Енді білмеймін ғой. Сол маған айтты, міне түсем дейтін жеріңе ақшаң бар. Бар. Иә, сенің сабағың жақсы. Отличниксің. Енді өзің біл деді. Мен 2 күн ойлан, или футбол, или сабақ. Сонымен 2 күн ойландық. 2 күннен кейін не болды деп, мен айттым, "Доуынайым" дедім. "Доуынасың" керек деп. Онда документіңді жинайық, интернатқа апарамыз деп. Бұл ана ақша қайда кетті? Ақша. Ақша, ақша жақсы жерге кетті негізі. Сол айтқан болды. Папам жаңа қайнағасына звондап, "Қайнаға кел, біз бір бір пристройка жасаймыз" деп ақша бар деді. Сонымен менің оқуыма кететін ақша бәрі бір тағы да бір бөлме қосылды біздің үйге. Жақсы, сол интернат. Интернаттен жағдайды білеміз. Оның кезінде ішінде өзінің аурасы бар, атмосферасы бар, өзінің ережесі бар, бөлек психологиясы бар жігіттер. Енді ол жерді бағындырыпсыз, бір жыл ішінде капитан болдыңыз. Бұл үлкен бір құрметке лайық дүние. Сол интернаттан сізбен қатар біздің премьер-лигада кімдер ойнады? Солардың ішінде сізбен қатар жарқылдаған ойыншылар бар ма? Енді 82-ші жылғы жігіттерді алатын болсақ, ойнаған бұл Қайрат Ашырбеков. А, бірге оқыдыңыздар ма? Оқыдық. Ол республиканский колледж болды ғой енді. Интернат бұл РОР деп аталатын. Олимпийского резерва. Мүмкін мықтылардың бәрін жинайтын. Ашырбеков ойнады Қайрат. Ашырбеков ойнады Қайрат Кәден. Былай білетіндерін айтайын. Абдуллин Ринат, Костров Евгений және тағым болды бізде. Юрий Негер бізбен бірге ойнаған. Бәріміз бір жерден шыққанбыз. Сол жігіттер енді қатты ойнап өз-өзін көрсеткен. Тағы да жігіттер болды, бірақ олар енді басында біраз бастады да дубльден бізбен бірге. Қайраттың дубльінен бастады, тағы да командалардың дубльінен бастап. Тарасов және Евгений жаңағы Зенитқа кетті. Зенитқа жоқ, інісі бізбен бірге болған. Қайратта біраз ойнатты, ол да түсіп алды. Сондай жігіттер болды. Иә, бұны неге сұрап жатырмын? Өйткені көбінегі осындай бір жақсы мықты академия түлектерді тәрбиелеп шығады да, бірақ кейін тізімін қарасаң ешқайсысы жоқ та. Премьер лига команда, мысалы Оле Бразил дегенде қарайтын болсақ, қанша жыл мысалы біз жарнамалады ғой, бірақ қазір кім ойнап жүр десең, бір саусақпен санарлық қана ойыншылар бар да, қалғандары басқа салада жүр. Ұялы телефон сатып жүрген жігіттерді де көріп жүрмін да мысалы. Менде де жігіттер бар, интернатта бірге оқыған жігіттер, бірақ қазір жаңағы барахолка немесе бір жерде грузчик болып жүреді, бір жерде охранник болып отырады. Ондай жігіттердің көбісін көресің. Сон енді жаңағы сен айтқандай, жаңағы кейбірде кездесіп қалсаң, "Қайрат, қалайсың" деп, "Сен қазір молодец, ойнап кеттің" дұрыс. Бірақ біздің кезімізде бірге интернатта болған кезде ол жігіттердің таланттары керемет еді. Олардың деңгейі менен жоғары болатын. Сонда өзі сен айтқандай, жаңағы сен қасымызда салаңдап жүредің ғой деген сияқты қылып келтіреді да, "Қазір ойнап жүрсің" деген сияқты. Сондықтан айтатыным еңбек. И жаңа енді маңдайына жазылған тағдыр шығар енді менде. Өйткені кейбір нелерді өзім былай қарайтын болсам, артқа қарайтын болсам, біреу барып қалды, соның орнына келіп кеттім. Алдымда бір жақсы адамдар кезікті, маған жаңағы кішігірім доверие беріп, жаңағы ойнатып. Сондай бір өзі бір моменттер болады екен өмірде. Ашылып тұрады екен да жолың. Иә, бағы мен бабы қатар шапты деп жатады. Еңбек деп жатсыз, кім мотивация беретін? Мотивация беретін кімнен мотивация аласыз? Жоқ, мотивацияны алғанда бар ғой енді. Жағдай, үй ішіңе қарайсың. Одан кейін жаңағы футболға деген сүйіспеншілік, футбол жақсы көргеннен кейін бізде, білмеймін енді, мен кезімде мен онша ақшаны онша ойламайтынмын. Маған жаңағы ойнау, бір жерім ауырып тұрса да жаңағы қош айтпай жаңағы ауырып тұрған шығып кетіп жаңағы ойнап, сондай да бізде бір романтика. Сондай болды. Романтика бізде. Олд скул дейді ғой. Иә, мүмкін сондай шығар енді. Қазіргі жастарды енді айта алмаймын, романтика жоқ деп. Бірақ былай қарап тұрсаң, салыстыратын болсаң, қазіргі жастар кішкене ақылдырақ шығар, білмеймін. Өзінің жаңағы ертеңгі
ертеңгі күнін ойлап кішкене сондай сүйтіп ойланады ау деймін. Біз енді өйтіп қатты ертеңгі күнді ойланамыз. Қазіргі жастар академияда жүріп, өзінің контрактын ойлайды, біледі, өзі қол қояды, өзінің анау продюсері бар. Ата-анасы бар, ата-анасы келіп көреді, мен папам оны білмейтін де, мен қалай не істеп жүргенімді. Әйтеуір жаңа түзіп жүрсің ба, тренировкаңа барып жүрсің ба, бапкерін тыңдап жүрсің ба, ой біреу мені жаман деп біреу кеп айтып кетпесін деп жаңа ата-анам іштеме естіп қоймасын деп біз сөйтіп жүретінбіз. Ұят болып қалмасын. Сәл жарақат алса қазір бір-екі аптаға жоқ болып кетеді. Емделеді кәдімгі. Қазір енді мен Нұрсұлтан, мен ойымша енді мүмкін дұрыс шығар деп ойлаймын да енді. Иә, иә. Өзіме қараймын да, мен кішкене ертерек бітіріп қойдым ба деп жаңа жарақаттың көбінен, сол жарақаттың көбісі жаңағы кейбір кезде айтпай шығып, сол бәрі жиналып. Иә. Егер мен мүмкін өз өзімді жаңағы кішкене ауырып қалған жерімді дұрыс емдеп ойнамай жаңағы жүрсем мүмкін тағы да бір екі жыл үш жыл ойнайтын едім ба деген ой болады да. Қазір мүмкін дұрыс істейді жас жігіттер. Бірақ жаңағындай біздікі сияқты жаңағы өзің айтып кеткендей романтика тек қана ойынды ойлау деген кішкене азайды ғой деп ойлаймын мен. Жақсы, енді қараңыз, сіз ақшаға құмартпадым деп жатырсыз басында, енді жас ретінде алғашқы кәсіби контрактыңыз қай клубпен болды? Қайрат ЦСКА ма? Әлде Есіл ма? Қайрат ЦСКА. Мен оның тарихын айтып кетейін, қызық жағдай болды. Қызық жағдай болғанда мен өзім бірінші рет жаңағы ақша ұстадым да қолымда. Ол кезде енді теңге ұстадым да. Бірінші рет жаңағы үлкен бір көп қолыма теңге түскені сол. Қомақты, иә? Қомақты. 99 жыл ау деймін, иә. 99 жыл біз мен және Ринат Абдуллин екеуміз бірінші рет Қайрат ЦСКА-да жаңағы основной составта бір жыл ойнадық. Ойнағанда енді заменге шығып тұрдық арасында, кейбір кезде негізгі құрамда шықтық. Сөйтіп бір жыл ойнады да, ол бір жыл бітті. Сонымен қыста декабрьде бәріміз жинады, жаңағы кішігірім сбор жасаймыз деп. Ол кезде ақша ойламаймыз әйтеуір. Біз ЦСКА-да еще не военный обязанный болып жүрдік қой. А, иә. Сонымен қыста жинай. Сол қыста жинағаннан кейін кейбіреулермен контракт жазады, кейбіреулер. Біз енді жас болғаннан кейін бізге ештеңе, бірақ шақырды. Бәрі кіріп шығып, біз шақырып отырмыз. Мен ойладым, біз тренировкадан неге шақырып отырмыз, үйге жиналып отырмыз. Кіріңдер деді, кіріп едік. Мына сендерге деді. Енді бір бірден кірдік қой, маған бүйтіп жаңағы 200 теңгеліктен үш пачка. Ол кезде 99 жыл. 200 теңгелік дегенің өзі. 99 жыл. Сонда жаңағы ана бір жылда ойнаған бір премиясы бар арасында, тағы бір деңгейлері бар, бонустары бар екен, сол ақша ғой деп ойладым енді. Мен негізі білмейтін, не үшін алғанымды білген жоқпын, тексерген жоқпын. Соны берді, ана көз деген былай, ана үш пачканы алдық, жаңағы келіп, комнатқа келіп, ана тағатын жер таба алмай жүрміз да, ужинға бару керек қой, тренировка клубта. Ананы жастықтың астына тығып, әйтеуір барып, тез тез тамақ ішіп, тамақ ішпесең де болмайды. Ішу керек міндетті түрде. Тамақ ішіп келіп жаңа ақшаны алып трамваймен кеттім ғой жоқ. Ана ақшаға мүмкін такси ұстап кетуге болатын еді жаңағы Каблуковадан, базадан. Мен жаңағы 6-шы тұрағы трамвайға отырамын. Енді әдет болып кеткен ғой. Анау мынандай кішкентай барсеткім бар, бутс тұрады, сол бутсыға саламын ана ақшаны. Сонымен қолыма ұстап үйге барамын ғой. Екі пересадка, сейфуллин түсесің, ана басқа бір троллейбусқа отырып тағы да жүру керек бірінші Алматыға қарай. В общем жеттім. Үйге келсем мамалар үстелдің үстінде отыр, тамақ істеп қойған жаңағы кешкі ас. Соны отырып жаңағы өзімше енді өз өзімді кішкене көрсетейін деп жаңағы сөйтіп барсеткамды ашып бір екі жүз бір пачканы папама беремін, бір пачканы мамама беремін, бір пачканы қарындасыма беремін ғой. Әдемі. Сол бірінші біздің жаңалығымыз. Сол кезде соны алып болғаннан кейін бір екі күннен кейін контракт жаздық. Профессиональный контракт сондай болды. Оның алдында біз енді интернаттан келдік, ондай бір аспаратқа контракт берген жоқ. Біз договор ретінде болып жүрдік па, и біз еще военный обязанный, біз колледжде оқып жүрдік, ЦСКА-да 2-7-ге казармаға кірдік, жаңағы присяга ұстадық деген сияқты сондай нәрселер болды. Шеніңіз қандай қазір сонда? Мен рядовоймын ғой. Мен любой момент бір жерге жұмсай салуым мүмкін деп. Жақсы, анау артынша сол Қайрат ЦСКА-дан кейін сізде Есіл болды, Ертіс болды, иә? Есіл болды, Ертіс болды, одан кейін Ертістен кейін Қайратқа келдік, бір жыл Қайратта ойнадық та, одан кейін Табол болды, Таболдан кейін
Қайттан қайрат болды бір жыл, жарты жыл. Осы жерде бір әңгімені сұрағым келіп отыр. Ақыры сіз бағана 200 теңгелікті деп айтып жатсыз. Мен қателеспесем, сіз Ертіс пен Есілде де контрактыңызды өзіңіз қол қоймағасыз. Сіз үшін мен бір айтып кетіп едім ғой сізге. Енді білмеймін, мен оған дұрыс деп ойлаймын мен негізі. Мен өз ойым. Қазір енді мүмкін балалар енді кішкене ақылдырақ шығар. Маған алдыма сондай кісілер түскені маған. Кімдер олар? Дмитрий Алексеевич Агай мен. Агай? Иә, Асқар Қожаберген. Мм. Сол кісілердің болғаны маған пайдасы зор тиіп деп ойлаймын. Мм. Өйткені мен жаңа ЦСКА-дан кейін Петропавлға алып кеткен жаңа Дмитрий Алексеевич қой. Мм. Иә, сол кісінің командасына Қожаберген ағамыз менің жаңа екінші папам болып саналып кетті. Өйткені сол кісі үйге келіп папамнан, мамамнан жаңа рұқсат сұрап, осы балаңызды алып кетейік. Қалай қарайсыз деп. Сон негізі жаңағыдай кішігірім бір выбор болды да, мені Өскеменге шақырған. Масудов болған ол кезде. Восток па? Востокқа, иә. Сонда папам білмеймін мен неге екенін. Жоқ, сен Масудовқа бармайсың, сен Қожабергеновке барасың деп. Енді сөйтіп сол кісілер алды. Сол кісілердің жаңағы несі шығар ол кезде, енді бізге жаңа айтып тұрмын ғой, біз ойнау керек болды да, бізге ойын, бізге маңызды бірінші орында ойын ойнау керек. Жаңағы тезірек ойнап кетсек екен, основной составқа түссе екен. Сол кезде енді 2000-ші жылы кеттік, 2005-ші жылға дейін Қайратқа келмей тұрған шығар, мен контрактымды өзім жаңағы мен осынша алғым келеді деген әңгімелер болған жоқ. Ол Қайратқа қазір ораламыз кейінірек. Ертісте сіз $100 алып жүргенсіз айына, иә? Ол кезде контракт Есілде. $100 деген ол кезде жақсы ақша. Қазіргі футболшыға жүз деген ол енді сіз күлкілі болып көрінуі мүмкін. Иә, ол кезде $100 әжептәуір өмір сүруге болады. Болады, енді маған енді бала шаға жоқ, базада тұрамын. Иә. Мына жеп тұрысыма, мен үйге $50 үйге жіберіп тұратын. Сондықтан маған жететін негізі мен өйтіп. Солай ақшаға құмар болған жоқпыз негізі. Дұрыс айтасыз. Мына Есіл Ертісте солай болды. Кейін мен тағы да өзіңізді алдында айтып жүрсіз, бір ерекше бір мүмкіндік болған, бұл сол кезде енді Қазақстан Премьер Лигасында атой салып жүрген Астананың жеңісі, иә? Жеңістен ұсыныс келген Лориядан, Лория хабарласты, сен қанша аласың деді, $100, жоқ, $1500 болады айлығың, кел деді. Неге бармадыңыз? $1500 деген керемет емес пе? Жеңіс, Еврокубоктың квалификациясында ойнайсыз, чемпионсыз, жаныңызда Ловчев, солардың бәрі. Иә, ондай ой болды негізі Нұрсұлтан. Негізі жаңағыдай ақшаны естігеннен кейін біраз ойланып қалдым. $1500 деген жоқ, 15 есе көп. Сол кезде үйге келіп айттым да, осындай маған Астананың президенті звондап отыр папа деп жаңағы әке шешем айттым ғой енді. Сол кезде папам айтты, сен үлкен жігітсің. Жасымыз 18-ден асты, 19-20-ға келіп қалған жігітпіз. Сен бірінші Асқар аға звонда. Қожаберген ағамызға звонда деп. Оны Асқар ағаға звондадым. Енді оны ол жерде ұмытып кетіппін Асқар ағаны. Негізі өзіме звондайтын едім енді. Ана ақшаны естігенде ана кісі мені дәвет етіп отыр да, мен қазір Алматыға ұшып келемін. Родной, дорогой деп жаңағы. Грузинца. Иә, ты лучший, ты нам нужен дегенде, неше түрлі әңгіме естігеннен кейін жаңағы ар жерде ұмытып кетесің да көп нәрсені. Иә. Сол мен папалар орнына қойып, мен звонда деді, соны звондап едім, Асқар аға айтты. Сен саған ақша керек па, саған футбол керек па деп сондай сұрақ қойды да ол кісі. Сон мен айттым, маған футбол керек дедім. Енді содан кейін сен мені уважаешь, нас уважаешь деді да енді жаңағы. Дмитрий Алексеевич бар қасында. Мен айттым, ну конечно я вас уважаю деді. Тогда ты ни с кем не будешь подписывать деді. А мен ол кезде бізге қарыз болған Петропавл да мен. Бір екі жалақымыз бар, 2-3 премия болған ол кезде. Сон мен ол кезде Павлодарға кететінімізді білген жоқпын. Енді мен молодой керек, маған ешкім айтқан жоқ. Соны сол кезде айтып қалды, біз бәріміз Павлодарға кететін болдық. Сейчас поедем в Павлодар, там подпишешь деп тұр. Новый контракт. Бәрі жаңағы қарыздарының бәрін Павлодар төлеп береді деп. Ол кезде жаңағы Даниал Ахметов Павлодар облысына кетті ғой. Содан кейін бәрін алып кетті енді өзінің командасына. Сөйтіп Павлодарға кеттік. Сол кезде енді ойланып қалғанбыз бір жарым. Сол кезде мүмкін ойлаймын да өз ішімнен. Сол кезде мен сол кісімен жаңағы келісімге келіп жаңағы контракт жазып ана ақшаны алған кезде мүмкін мен
қазір басқаша болатын бедім деп ойлап қалам да, мүмкін мен жаңағы көп нәрселерді ақша құртып кетеді ғой жас балада. Мүмкін мен де сөйтіп құртылып кетуі мүмкін болды ма деп ойлаймын. Кейін бапкерлер де бір алғысын білдірген шығар. Сол уақытта ойнап жүрген командалар естиді ол әңгімені енді. Лория шақырып отыр екен Қайратты дегеннен кейін. Мен енді неге келіп Павлодарға келдік? Сен Алексейшік жаңа контракт жазатын кез ғой, бәрі жақын үлкен футболистердің бәрі кіріп контракт президентпен контракт жазып отыр ғой. Маған президентке кіргізбейді де мен онда ойымда жоқ кіремін. Бір кезде Алексей шақырды. Шақырды Қайрат. Ты молодец деп ма. Енді ана әңгіменің бәрін естіген ғой. Сен ты молодец, у тебя в жизни все будет хорошо деп. Мен түсінбей қалсың, неге айтып отыр молодец. Сен Асқарадан сұрап отырсың ма деп. Мен сен жаңағындай ақшаны емес сен футболды таңдадың дегенге саған рахмет айтып отыр деді да. Сол кезде ойланып қалдым да мен. Енді ойланғанда ол кезде қатты ойланбайсың ғой, қазірден есіңе алып ол кезде жассың, кішкене ойлайсың, болды ұмытып кетесің ғой. Вот. Сөйтіп Павлодарда шыл, оның алдында Петропавлда бір жыл, 4-5 жылдай білген, мен білмейді, маған жылдың басында айтады, сен осынша аласың, болды мен келімді жаңағы қолымды қоя саламын, болды. Жақсы, енді бұрынғы система сияқты ғой баяғы біздің. Жоқ, мен негізі ризамын иә ол нәрселерге, бірақ Алексейдің бір айтқаны бар, бір жерде енді уже мен табуда жүргенде ме айтатын, футболист анағы Дадосичтер оқылады, воспитывать. Енді қазіргі футболистерге білмеймін, енді қазіргі балалар енді ақылды ғой. 19 жасында контрактқа қойып отырады қазір. Енді мүмкін бізге сөйтіп үйрету керек шығар болған енді біздің поколениеге. Жақсы. Бұл енді контракт мәселесін бір сұрақпен доғарайық. Ол футболшыға қатты жаға бермейді негізі контракт сұрақтарын қоя берсек. Қайрат, үлкен Қайрат, жаңадан ребрендинг жасаған Қайрат. Чемпион болды ол кезде. Сіз де болдыңыз? Жоқ, мен чемпиондық болған жоқпын. Келесі жылы келдім. Иә, келесі жылы келген жылы. Вот міне сол кезде сіз өз-өзіңізді кәдімгідей тәуелсіз ойыншы ретінде сезінді деп естідім. Иә, иә. Қалай болды бұл контрактке қол қою барысында бірінші рет Қайрат Нұрдәулет? Ол кезде жасыңыз нешеде? 25. 25 жасында Қайрат Нұрдәулет бірінші рет кәдімгі алматылық Қайратқа сапына қосылды. Келісімшарт қалай жүрді? Келісімшарт қалай жүрді? Ол кезде баға да бөлек болды деп естідіңіз. Иә, ол кезде енді ұсыныс түсті де Қайраттан. Звондап осындай осындай Қайратқа сізді алғымыз келеді командаға деп жаңағы біз чемпион болдық, өзіңіз білесіз деп сіздің ойыңыз ұнайды деген сияқты енді неше түрлі сөз айтады ғой ол кезде. Сол жарайды деп мен де өйткені біз Павлодардан кетіп жаттық. Алексей жаңағы Дмитрий Алексеевич те кетіп жатты, Асқараға да кетіп жатты. Бәріміз кетіп жатқаннан кейін бізде команда іздей бастады. Сол кезде маған және Ерісметов Фархадбекке екеуміз доспыз, екеумізге осындай ұсыныс түсті. Жарайды деп келгенмін ғой. Енді ол кезде мен енді айтып тұрмын, білмеймін жаңағы қалай сөйлесу керек екенімді білмеймін да. Сон клубқа шақырды, офиске келіңіз, контракт жазамыз деп. Сон бардым, декабрь айы бардым. Барған кезде жаңағы отырып сол кезде маған айтады, ты сколько хочешь деген сұраққа жауап бере алмай қалдым да. Өйткені мен ондай сұрақ күтпегенмін, ондай сұраққа кезікпегенмін да. Сколько хочешь деген кезде ойланып қалғанмын ғой енді, ты что не знаешь деген. Можно я подумаю деп шығып кеттім мен негізі. Шығып кеткеннен кейін жаңағы ол кезде Құралбек Ордабаев ағамыз бар, сон Николай Хен деген кореец, Николайш деген администратор ағамыз бар. Ол кісілер мені таниды, жаңағы интернаттан таниды, юношеский сборныйдан таниды, молодежный сборныйдан. Сол кісілерге Қайрат не болды? Мен маған мен бұндай сұрақтарға жауап берген жоқпын ешқашан. Мен оның алдында береді, мен жазамын, қолымды қоямын, болды деп едім. Енді сен ойлан, қанша сен алып жүрдің деп еді. Мен айттым енді $1000 алып жүрдім десем, енді сұра, енді көбірек сұра, береді бұл жерде бәрі жақсы дегенде келтірді да. Қазақстан темір жолы ғой ол кезде демеуші команда. Сондай нәрселер болды. Енді мен айтпай ақ қояйын ар жағын қанша сұрағанымды, бірақ сөйтіп кішкене қобалжып сондай бір ыңғайсыз жағдай болып қалды. Сонда сөйтіп жаңағы подъемный сұрап, подъемныйды қолға берді, қолға бергенде де таңғалып қалдым. Ондай ақшаны қолға ұстамаған ол кезде жаңағы карточка жоқ қой. Иә, иә. Бәрін жазып болғаннан кейін иди бухгалтерию деп түсінбей қалдым. Бухгалтерию зачем десем, ну получи зарплату и получи свои 50% подъемный деп. Сол кезде кіріп ол кезде жаңағы доллармен беретін. Керемет кездер жоқ Қазақстанда, әлі кризис жоқ кездер. Иә. Әдемі кездер. Әдемі кездер.
қазір есіңе алсаң тегі болса екен деп ойлап қаласың. Күшті кездер ғой, иә. Сол кезде жаңағы қолға түскен ақшаның қол дірілдейді. Ондай қолды ұстап көрмеген. Иә. Бір 25 мың доллардай қолымда. Подъемный. Подъемный. Мықты. Енді айтып қояйық, енді ол уже өткен нәрсе ғой, тарих қой. Иә. Иә. Сондықтан сондай ақша қолға түсті бірінші рет. 25 жаста сондай қолға ақша түсіп, жаңа қолымыз дірілдеп, ол ақшаны қайқа тығарыңды білмей, машинеге отырғанда жаңағы сасқаңнан жаңағы машинаның астына, жаңағы сегушкінің астына салып қойғансың ғой, өзің машинада отырсың, бәрін жауып қойғансың, еще ананың астына салып қойғансың. Үйге жетемін, үйге жетіп жаңағы үйге кіремін, мамалар үйде, бәрі үйде, сосын кіріп жаңағы бірінші рет 200 теңгеге алдық қой, сол сияқты жаңағы екі пачка. Бұл өзі доллар, бұл жоқ. Бұл доллар. Соны бір пачкасын мамаға, бір пачкасын папаға беремін. Қалтамда да жаңағы зарплата қалады. Зарплатадан бір 100 долларын шығарып қарындасыма беремін. Бірден ал деп жаңағы папа айтады. Бұл не? Бұл қай жақтың деген ақша деп. Осындай осындай папа. Подъемный деген осындай болады екен деп. Негізі деп. Негізі деп. Ондай көрген жоқпыз ғой. Сөйтіп сондай ақша ұстап көрдік бірінші рет. Үйдегілер мәз, риза. Мәз, риза. Футболға деген көзқарасы өзгерді. Папаның көзқарасы Павлодарда жүргенде бірінші чемпион болғаннан кейін өзгере бастады. Негізі басында, ең басында ондай бір баладан бірдеңе болады, осы футболдан бірдеңе шығады деген нәрселер болған жоқ. Басында да жаңағы сабақ оқып жүргенде де айтатын, доп ойнаған тозады, мал баққан озады деген сияқты бір нәрселер болатын. Сол кезде сабақ оқы деп маған деп, енді содан кейін мүмкін отличник болды. Қазірдің өзінде екі высшее образование бар, қазірдің өзінде оқып жүрміз. Мүмкін содан қалып қалған бір нелер шығар, енді привычка шығар. Енді бұл демек әулеттің, енді онсыз да шүкір дейміз ғой, әулеттің әлеуметтік жағдайы дәл сондай қомақты табыс келіп жатқаннан кейін жақсарғаны түсінікті. Айтпаса да қалаға қоныс аудару, үйді кеңейту, көлік алу. Сол ақшаға жер сатып алдық. Сол ақшаның жартысына жер сатып алдық. Содан кейін жаңағы енді қайратта тапқан табыс, жаңағы ай сайын түскен зарплатаның бәрі жаңағы үй салуға кетті. Сол бір жылдың ішінде үй салып болдық. Үлкен үй салып, өзіміздің қара шаңырағымыз, өзіміздің қолымыз тиген, папаның қолы өз салған. Сондықтан қазіргіге дейін сол жерде тұрып жатыр. Кішігірім жағдай жасалды деген сияқты. Соның бәрін түсіне бастаған деген, туған туысқандар да түсіне бастайды. Балаларын футболға беру деген кішкене құмарлық болды. Менен жаңағы сұрап, қайғы қай жаққа береді, әлі күнге дейін бәрі жаңағы футболға бергісі келеді. Сондай бір түсінік болды да, қазақтарда ондай бір. Ол кезде егер бір ЖСШ немесе бір футбол мектебіне барсаң, 80% орыс жігіттер жүгіріп жүреді ғой. Иә. Қазақтар аз болатын. Иә, иә. Өйткені қазақтар оны түсінбейтін. Қазір түсініп келе жатыр. Футбол деген футболдың арқасында бір жағдайыңды жасап аласың. Бір деңгейге көтеріп аласың деген сияқты. Қазір түсінік пайда болды да, қазір бәрі беріп отыр. Жақсы. Қазақтар енді өзіңіздің ұлыңызды футболға беріпсіз. Енді бердік, көреміз енді, бірақ мен қинамаймын. Кім боламын, өзі қалайды. Иә, өзі қалайды. Егер ертең пап мен футболшы болмаймын дейтін болса, өзі қалауы менің. Біз анау жаңалықтардан да көріп қалатынбыз. Өзіңіз ауылыңызға барғанда да әйтеуір жастар арасында, жеткіншектер арасында бір беріп тұрасыз. Ол да керемет, ол да сол жақтағылардың бір қызығушылығын арттыру сізге қарап мотивация ғой. Ол да керемет, берекелі істегіміз келеді. Міне, контакт мәселесі осымен доғарайын. Болды ма? Керемет болды, рахмет. Міне, мен біздің жас футболшыларда кейде осындай сұхбаттасқан кезде, контакт келген кезде бір өтірік үндемей қалады ғой, бір анау айтқысы келмей бар ғой. Міне, айтып жатыр ғой адам кәдімгідей, ода тұрған ештеңе жоқ. Керісінше, сіздің айтқан нәрселеріңіз өскелең ұрпаққа, жас футболшыларға, футболға барамын деп отқан жеткіншектерге мотивация. Жоқ, біздің қазір біздің кезімізде кішкене басқаша болды. Иә. Қазіргі кезде кішкене басқаша, сондықтан мен өткенді айта аламын. Балаларға айтатын ақшаны көбірек ойламаса екен деймін. Ол келетін зат, маған бәрі сөйтіп айтатын. Тренерлердің көбісі жаңағы Ағайдан бастап, Тимофеев бар бірге ойнаған, Калабукин, Кучеров бар, бәрі айтатын маған. Молодой, думай о футболе, деньги придут деп. Енді жас боласың, онша оны не деп жатыр деп жаңағы. Бірақ келе түсіне бастадық қой, сен ойнайсың ба, ол өзі келетін заттар. Ақша да келеді, жаңағы танымалдық та келеді, басқа заттар да келеді. Сондықтан бірінші ойнау керек, допты ойнау, футболды ойнау керек. Қалай ойнасам екен, дұрыс ойнау керек.
Мына енді Қайраттан бастап ол сіз онсыз да түсінікті. Радивалкадағы көңіл күйге жауап беретін, радивалкадағы тәртіпке, дисциплинаға жауап беретін. Енді ұлттық құрамада да солай болдыңыз. Ертіске дейін, ертістен кейін аға ойыншы ретінде қалыптастыңыз. Соның барлығы біледі. Енді ұлттық құрамада капитан ретінде. Ал жалпы аға болмас бұрын футболшы ретінде сіздің талғамыңыздың осындай стиль қалыптасуына, футболшы ретінде өзіңізді ұстауға, сөйлеу мәнеріңіз де өте керемет, қазақшасы да, орысшасы да, дәл осылай сұхбатты мәдениетті түрде бере білу, бұның барлығы сол кезіндегі Ертісте қалыптасқан сияқты, сол Ертістегі бағанағы фамилиялар, Калабухин, Тимофеев, бас бапкер, солардан дарыған сияқты. Ал бұның да тарихы керемет бір нелер бар, оқиғалар бар. Мүмкін жас балаларға бұл керек болатын шығар, мүмкін тыңдап қазір кішкене құлағым түретін шығар енді. Былай болды, мен Петропавлға келемін, есімді благодарге. Енді шыны керек, ондай қатты бір дисциплина, немесе бір тазалық деген онша білмейтін. Иә. Айтып өрейін, комнатаның іші былай, төсек жиналмаған, аяқ киім қалай болса солай жатады, сумка ашық шығасың. Сіздің бөлмеде? Менің бөлмемде. Сөйтіп болады мен. Сон бір күні бір ойыннан кейін келгенде мен шақырам дедім, мен айтып іздеп қалады. Базада мен жалғыз тұратынмын. Петропавлдың несінде жалғыз, өйткені жас ойыншылармен мен жалғыз, қалған жас ойыншылардың бәрі жаңағы Скорый, Хаверченко деген жігіттер болады. Олардың бәрі Петропавлдың жігіттері, олар үйіне қайтады. Сол мен жалғыз қалып қалатынмын да. Жаңағы допты да жуатын мен, жаңағы Петропавл енді солтүстік өңір ол жерде бәрі лай батпақ, жаңбыр жауып тұрады, сол бәрі балшықтың бәрін, доптардың бәрін жуып тазалап қоятын мен. Сөйтіп базада жүрген кезде жаңағы менің комнатама кіріп қалады ғой енді. Бас бапкер. Анам бәрін көреді. Бәрі болып жатқан бәрін көреді. Неше түрлі түсінбейтін бір журналдар жатады. Бәрі енді шашық-шашық жатады да. Соны көреді. Сон кейін мен бір жерде болмады. Келім, соны шақырады. Қайрат, зайди ка мне дейді. Алексейшінің комнатасына кірсең, да, аты Алексейшті екен. Бәрі орда орнында. Сол маған айтады. Ты че, домой хочешь дейді? Түсінбейсің? Домой хочешь дейді. Сұрақ. Қазақшасын дамын қойшы ақырын сөйлейтін кісі. Мен Алексейш, с чего вы взяли дейсің? Мен ойлаған ғой, қазір кіріп бір футбол жаңағы позиция, молодой маған тактика түсіндіреді, бірдеңе көрсетеді, бүйтіп сөйт деп алдын ала ойлан деген сұрақтар. Допқа қарама, ойынды қара деген сияқты. Жоқ, осында түкше дамын қойшы деген, бірдеңе бүлдіріп қойдым ба деп ішімнен базыда жатамын, ішінің қайқа шығып жатқан жоқ. Пойдем, я тебе что-то покажу, дейді да. Комнатамыз, менің комнатам былай, қарама қарсы Ағай Алексеевичтің комнатасы, мына жерде Тимофеев, Қожабергеновтің комнатасы. Жаңағы Анатольевич дейміз ғой, Тимофеев. Анатольевичтің комнатасына кіргізеді. Кіреміз енді ана жерде енді төсек деген. Тура армия ғой енді, төсек деген жиналып тұр қырынан. Сланцы өз орнында, кроссовкасы өз орнында, аппақ нәски өз орнында, Спорт Экспресс. Спорт Экспресс, ол кезде, ол кезде қазір Репабликте жоқ, ол кезде жоқ, интер сайттар жоқ, тек қана Спорт Экспресс оқитын, біз оны жетісіне екі рет барып, жаңағы киоскта, специальный киоск болады, сол жерде қалдырып қояды жаңағы тренерлерге. Сондай жаңағы Спорт Экспресс, парфюм, ол кезде Джио Армани деген жаңадан шыққан парфюм, жаңағы комнатасы деген керемет иісі, бәрі орын орнында тұр, ештеңе шықай жоқ, жатқан жоқ. Сон көрсетеді, ты видел это, дейді? Что-нибудь видишь, ты там? Да, вижу. Все на своих местах, все в порядке. Кайрат, если я еще раз увижу у тебя в комнате что, то, что сейчас я увидел, говорит, ты домой поедешь. Содан бастап, комната джинала бастады, содан бастап, Спорт Экспресс, содан кейін Спорт Экспресс айтады там, а ты знаешь, почему у него Спорт Экспресс? Я говорю, вся информация про мировой футбол, там, в частности, и российский, если, да, правильно. Но тебе надо читать его побольше. Ты. А знаешь почему? Почему это все? Во-первых, ты читай интервью тренеров и игроков. Учись у этих людей, как они дают интервью, как они говорят, о чем они говорят, на какие вопросы как отвечают. Ты должен читать и учиться. Ты. Потому что завтра, дай бог, это тебя тоже будут ждать. Деген сөздер бар Алексейшінің. Көп деген енді тәрбие берді ғой кісілер. Сол
Содан кейін үй жинала бастады. Содан кейін ол әдет бола бастады. Жаңа таза ұстау. Қазір күнге дейін үйге барсаң, үйде кішкене шашылып жатса, жаңа әйелің айтып қойма, жинап қой, өзің жинап қоясың жаңа. Сондай бір әдет болып кетті де. Киіну дейді. Жаңа киіну деп кеттіңіз ғой. Иә. Футбол негізі көп нәрсе береді де, адамға. Жай, жаңа ақша емес, атақ емес, даңқ емес, киіну деген мен ауылда өстіген қазақи болғаннан кейін онша көп нәрсені білмейтінбіз. Қалай киіну керек, не істеу керек. Петропавлда жүрдік, Павлодарда жүргенде Захаров деген Россияның полузащитнигі болған Алексей Захаров деген ойнайтын. Легионер, иә? Легионер, аха. Базада бірге тұрып қалдық. Сонын Павлодарға барған кезде де бірге бір комнатада тұрып қалдық екеуміз. 2 жыл. Сол жігіт көп нәрсені үйретіп кетті. Енді ол москвич. Иә. Яғни кішігірім стиль, анау-мынау деген нәрселерді біледі. Біз футбол деп онша киімге қарамағанбыз. Соны қалай киіну керек екен жаңа. Бос, Лагерфильд, Лакост, Мекс деген фирмалармен таныстырған сол. Дүкенге апарды ма? Дүкенге емес. Біз бірет қайқа бардық. А, Москвада болдық. Москвада болғаннан кейін маған айтты. Кәрек, когда зарплата деді? Ну вот, на днях должна поступить тебе. А, хорошо. Давай мы с тобой. Ақырын сөйлейді ол да. Давай мы с тобой оденемся деді. Мен давай деген, давай. Сөйтіп сол барып соны маған айтады, мынау дұрыс емес, мынаны ки. Мына аяқ киім дұрыс емес, мынаны ал деген сияқты. Ана қарайсың ғой енді. Қызығасың, ана өзінің киіміне қарап, сен өзің киіміңе қарайсың. Сон кішігірім өзіңе бір стиль қалыптастыра бастайды. Былай киінсем екен, былай. Жаңа киімдерге деген құмарлық. Талғамды. Талғамды. Өйткені сен шыға бастайсың, елге шыға бастайсың. Бір жерге, ресторан бір жерге барған кезде жаңа өз өзіңді қалай ұстау керек екенін. Жай мына қасық. Мынандай бір оқиға болды. Бір выезға барамыз. Выезға барған кезде бәріміз кешкі асқа түскен кезде, командамен түскен кезде бәрі отырып қалады да, бір 5-6 адам болып. Сол кезде мен жас баламын ғой, Петропавловта молодоймын. Түсім орын жоқ жастардың арасында. Орын тек қана бір үстелде Калабухин, Кучерявых, Тимофеев, Желпаев деген ардагер негізгі құрамда. Иә, сол кісілер отыр да. Молодой, у нас одно место есть, келі отыр деді. Сонымен не істейсің, басқа орын жоқ, барып отырдық. Су алып келді. Ыстық қой анау енді. Су алып келді. Сонан су ішкен кезде білмейсің ғой, су ішкен кезде бізде сорамыз ғана деп. Сөйтіп сөйтіп бір екі рет сорып едім, желкеден удар кетті. Стал, забрал свой суп и сел туда деді. Жаңа суды алып кетті. Сонымен бәрі болып. Бәрі тамақ ішіп болғаннан кейін Тимофеев өзі шақырып алды, жалғыз қалып қалды да, бәрі ішіп кеткен шақырып алды. Молодой, так нельзя, говорит. Еще раз повторится, говорит, я лично уберу тебя с команды. Сөйтіп этикетке үйренесің. Өзіңді қалай ұстау керек екен, супты үйтіп. Содан кейін супты алып, 99 рет үрлеп, бір звук болмайтындай қылып. Сөйтіп сондай нәрселерге үйретеді. Барлығы қалыптасты дейсіз ғой. Иә, қазіргі мысалы футболшыларда әйтеуір кішкентай кезінен киінуді үйреніп алған ғой бәрі. Қазір Nike, Guara, анау неше түрлі Louis Vuittondар бар, суреттері бар. Заман, заман басқа ғой. Ақпарат көзі көп. Иә. Біледі. Біледі. YouTube бар, анау бар, мынау бар. Неше түрлі бағдарлама, неше түрлі передача. Иә, мысалы біз баяғыда сол мысалы шетелдік трансляцияларда матчты көрсетіп, ол формалар Қазақстаннан таппайтын еді ғой. Ол спортивканы, ол киімдер жоқ еді ғой. Қазір бізге мен экипировка алу маған Петропавловға бір жерге барып экипировка берген кезде сол маған бір қуанышты, экипировка алу қуанышты. Сонымен қалада шығып жүру бір білмеймін, Реал Барселонада жүргендей боласың да, экипировканы алып саған кроссовка береді, ананы береді, мынаны береді, соны тазалап. Сол бір не еді да, бір әдемі кездер ғой. Иә, қазір енді қазіргі жастар экипировка беріп жатыр ма, беріп онда онша ойланбайтын сияқты оны. Өйткені ол қазір жай бір болатын нәрсе сияқты да, обыденный нәрсе сияқты. Ол негізі солай болу керек. Экипировка деген ол бір жай
салфеткасы. Салфеткин жумуста бухгалтерлерге кагаз дейди го, сол сыякты болу керек. Жату керек футболисттер. Футболдун командасынан болу керек дейсиз. Керемет. Мики достор көрүп отурсуздар, биз контракт менен Кайрат Нурдаулетовтун оюнунан тыс өмүрүндө орун алган эрекше асир эткен окуяларга токтолдук. Энди бир жаңа дәвргө келейик. Жаңа дәвр азыркы Кайрат Нурдаулетов. Сонун арасында бир-эки бир кичигирен блиц суроолор болсун. Кай клубта өзүңүздү бактысыз сезиндиңиз? Бакты. Негизи бар клубтарда өзүн бакты өткөн мен өнөтмө клубтардын бардыгы. Андай жок, бир кээ бир оюнчулар айтады го, "Я в Кайрате не был счастливым" деп интервью беретиндер бар го, "В Астане я не был счастливым" деп ше. Бар жерде өзүмдү бакты санам, бирок мен бир клуб маган кичигирен өзүм унамаган нерсеси болуп да, мен Ак Жайыкка бир эки айга барып келдим. Өзүм карьерам соңунда Ак Жайыкта 1-2 ай болдум. Сол кичкен унамай калганы энди билмедим. Казыр энди ал кишилер жок чыгар энди бул жерде. Бирок дурус эмес. Мен сезондун ортосунда бардым да, аягым жаракатынан жаңадан бүтүп жазылып келаткан кезим, сол кой өзүн текшерейинчи деп сол Ак Жайыкка барган кезде өзүн таанып калдым. КПЛ-де ойнойт экен, 16-нчы жыл. Иә. Мынам эстер жазат. Сол кезде команда уже жарты жыл өтүп кетти го, жарты чемпионат өтүп кетти. Сезондун ортосу командада экипировка жок, согонусу катты тийди да мага. Жанагы оюнга барган кезде мен келдим, бир 2-3 күндөн кийин оюн болду да, Астана менен ойноду го, Кайрат менен ойноду. Астана мен сол кезде мен заявкада жокмун, алсын трибунада отурмун. 2 автобус бирге келип калды да. Биздин балдар менен жанагы Астананын балдары. Астанадан балдар чыгып биздикилер чыкпайт да. Автобустан чыкпайт. Автобустан чыкпайт. Сен неге чыкпайт деп бүтүп сол кезде бүтүп мен баары кирип кетти, астандыктар кирип кетти. Сол кезде баары кирип чыгып кеткенден кийин биздикилер чыга баштады. Сонан анан карасам ким бирөө джинси менен чыгып атыр. Бирөөлөр жанагы жай бир костюм менен чыгып атыр. Бирөө шорты менен чыгып атыр. Жанагы биркелки эмес да энди баары. Кипа жок. Кипа жок. Содан уялат да энди балдар. Ана астаналыктар, мыктылар Луи Витон рюкзакпен, спортивка, наушник менен чыгып жаткан кийин алардын касында жүрмөй ак коёюк деп күткөн го алар. Энди ал турмасын ал полеге чыкпайт да, ана полени карауга. Энди адет кой энди. Келгенден кийин газон тексерүү. Газон кандай шиппен ойнойм, баарын көрүп, аура жаңбыр келе жатыр ма, келе жаткан жокпу жана. Таныс балдар менен кичине сүйлөшүп туруп, жана өсөк согуп деген сыяктуу. Иә. Чыкпайт, өткөн уялат. Өткөн анандай энди алар уже оюндун алдында жеңилип калган команда го, уже былай карап турсаңыз. Жанагы сырт кийими жок. Сол кезде ойлодум да, мен Астанада болдук да энди. Сонда калай бул 21-чи гасыр. Жанагы мен айтып кеткендей, бул экипировка деген зат, кийим деген зат, бул деген толуп туруу керек го негизи. Кичкентай балдар жана ал энди КПЛ-де ойнойтун основной команда болсо онун тээги күнүнө футболка ауыстырып туратындай болуу керек го анан. Сонун расходный материал сыяктуу болуу керек ал экипировка деген. Сонда мен көрүп жанагы таң калып ишим күйүп эмнеге ондой деп. Сонун союз башчыларына айттым, сиздер экипировка алып берсеңиздерчи, бул уят нерсе го бул. Болмойт. Бул уже просто уят нерсе анан. Жақсы, түсінікті. Екінші, енді клубтағы сәттерді айтып отырсыз. Ұлттық құрама. Ұлттық құрамада да ойнадыңыз. Ең бір жарқын есіңізде қалған сәт ұлттық құрамада. Міне осы күн шыны керек. Бізде қуандық жанкүйерлер де мықты болды. Мен өзімнің өмірімдегі биографиямды алтын әріппен жазып қоя аламын деп. Қай сәтті айта аласыз ұлттық құрамада? Бір жеңіс шығар енді. Әлде жеңіс емес. Жеңіс емес. Біріншісі, ең бірінші рет ұлттық құрамаға шақырған Қажы Пахомов кезінде, ол кезде Португалияға барып келдік қой деймін. Бірінші ойын ба? Португалия бірден жолдасып кездесу. Криштианудың бірінші рет шыққан несі, сол кезде бірінші рет шақырып алдық. Мен Абдуллин екеуміз. Иә, көрдік матч. Павлодар кезінде 2003 қой деймін, 2004 па, 2003 жыл. 2003. Евроға өтіп, алғашқы ойындар ойнап жүрген кездер қандай бір жолдастық кездесу? Жолдастық кездесу, иә, сол кезде Португалияға бардық. Сол кезде Криштиану бірінші рет шығып, жас бала осы міне біздің Восходящая звезда деп неше түрлі жарнама көріп ойынның алдында. Сол
birinci рет чакырган. Сол экинчиси катты калатын өзүмө азыр күнгө дейин жана эсиме алып турам. Ұлттық құрамада капитанский повязка берген. Ол Германияда болды. Кайзерслаутерн деген қалада болды. Жеңілді ол кезде. Бірақ сонда мен бірінші рет жаңа ұлттық құраманың капитаны болып шықтым. Сол Бирандтың кезінде сол есімде. Қатты есімде. Әсер қалдырған сол. Ирландияға голшы. Қобал жылдым сол. Ирландияға голшы. Ол да бар, бірақ жаңағы қатты болды. Бірақ жеңіліп қалдық қой, өзі мүмкін жеңгенде мүмкін басқа бір сезім болатын ба еді. Менің ойымша бір мен өзім істеп ойлаймын да, ол гол емес, команданың жеңгені қалу керек та. Сен оны гол салып, мен гол салдым, содан кейін есімде қалды деген мен дұрыс емес. Сенің голың жері жеңіс алып келетін болса, онда жарайды. Есіңе алып бір қатты. Жоқ, ол да қалады ғой, просто жаңағыдай бөліп жарып айтатын нәрсе емес менің ойымша. Егер сенің голың жеңіс алып келмес. Бірақ мынандай нәрселер капитанский повязка бірінші рет шақыру деген сияқты сондай нәрсе. Біздің ұлттық құрама Алматыда да Астанада ойнады. Сіз сол екі қалада да ойнап үлгердіңіз. Қай қалада атмосфера жақсы еді және қай стадионда ойнау оңғайлы еді? Алматыдағы орталық стадион ба әлде Астана арена ма? Жанкүйерлеріне келетін болсақ Алматы. Аха. А бірақ ойнаудың жаңағы кішкене несі үйреншік болғаннан кейін ба, мен сөйтіп қалдым. Өйткені біз енді Астанада ойнап жүрдік, синтетика болды, бәрі жерде ыңғайлы болып кішкене астына келіп, стадионы компактный, Алматыда кішкене дорожкасы бар, үлкенірек. Бірақ енді ол жерде жанкүйерлер енді лық келеді. Туған қаламыз. Туған қаламыз. Ол жағынан енді сұрақ жоқ. Ол жағынан жанкүйерлер жағынан Алматы, бірақ ойнау үшін комфортный дейміз ғой, астана болды. Мен үшін білмеймін, басқалар мүмкін басқаша. Бұл енді жанкүйерлердің сұрағы, осындай қызық сұрақтар бар, өйткені футболмен қызығатын жанкүйерлердің таратын осындай сұрақ. Және қаншама жұлдызбен ойнадыңыз, Португалиядан бастап қанша немістермен ойнадыңыз? Қайсысы қатты әсер етті, қай ойыншы қатты әсер етті, таңғалдырды, шыны керек ерекше бір аура сезілді? Және кіммен сіз ойыннан кейін футболка ауыстырғансыз? Сұрап өзіңіз. Футбол кішкімен ауыстырған жоқпын. Неге? Білмеймін, мен ондай әдетім жоқ. Барып жалынып бір ең басында бір көргем чейндж деп жаңағы. Сол кезде жаңағы ананың көзінен көрдім да, анандай бір өзімше қойшы сен. Кім еді? Немістер ғой деймін сол. Немістермен болған, иә, немістермен болды. Содан кейін өзім айттым, ендігі сұрайтын болсам мен қайрат емеспін деген. Содан кейін сұраған жоқпын. Одан кейін тек айтқан да жоқпын, ойым бітеді, кете беремін. Одан да мен жанкүйерге бере салайын. Жиі бересіз ба жанкүйерлерге? Негізі көп ойыншылар былай бермейді ғой. Біздің Қазақстанда қазақстандық футболшыдан форма алу деген ол енді айтады ғой, бізде санаулы дейді, мен все посчитано, нөмірі бар, мына жерде беруге болмайды деп ше. Ол жағын білмедім мен, бірақ сіз көп таратасыз иә. Мен егер сұрап менен көп сұрамайтын жанкүйерлерге бере салатынмын, бірақ менен көп сұрамайтын деп. Ондай мүмкін деңгейіміз болған жоқ шығар ұлттық құрамада, бүйтіп әр ойын сайын біреу футболкаңды берші деп. Мүмкін мен басқа жақтан шығып ар жақтағыларға барсам мүмкін сұрайтын шығар деп бүйтіп барған да жоқпын, сұрамаппын мен. Негізі Астана аренада стадионның сыртында автобусқа барар жолы күтіп тұрады ғой, жанкүйерлер форум беретін шығар деп. Мен жаңағы тастаймын, одан кейін ойынның алдында келіп сұраныс тастап кететін жігіттер бар. Содан кейін сол жігіттерге қалдырып қоямын, өзіммен бірге алып шығып, содан кейін ойын 2-3 күннен кейін ойыннан кейін жаңағы өзім беретін достарыма немесе жанкүйерлерге сөйтіп беретінмін. Бірақ ешкімнен сұрап көрмедім. Бірақ рет сұрадым мен жаңа айттым. Ал ойыншы қай ойыншы таңғалдырды? Әсер қалдырған ойыншылар көп негізі. Ламнан бастайды. Филипп Лам. Капитандары ғой енді. Сосын Кин. Ирландия. Ирландияның капитаны. Ол вообще жақсы жігіт екен негізі. Өйткені бізден жеңілдік. Мен гол салдым, жарайды, гол айтпай ақ қояйық, бірақ жеңілдік. Сонда ойыннан кейін жаңағы ойын бітті, жаңағы отырмыз ғой енді, шаршап жаңағы өкініп келіп жаңағы ничего, ойындарың жақсы, енді ойынды ұтасыңдар, уайымдама деген сияқты, қатты расстраивать етпе дегендей қылып жаңағы ағылшынша маған айтып жатыр. Сіз ағылшынша білесіз? Мен кішігірім түсінесіздер, түсінемін ғой. Контакт бар. Контакт бар. Сондықтан содан кейін жаңағы ойын по трибунный помещенияға кіргенде де жаңағы тоқтап
мен капитан деп көріп, бірге біз оның алдында жаңа оқыдық. Новра сезім деген, иә. Соң қайтадан келіп жаңа көріп тұр ғой енді, өкініп тұрғаныңды, түсіп кеткеніңді жаңа. Соң кеп, ничего страшного, давай, удачи вам. Пацанов подержи деген сияқты қып айтады да жаңа, балаларыңды қонет деп. Үйтпеңдер, ойындарың керек жақсы болды бүгін деп. Сол кезде ойлап қалдым да мен. Оны содан кейін кинді мен Жеребевкада көрдім. Сол кезде қасына келіп, «Ты меня помнишь?» десем, «You remember?» десем, маған қарап қалдым, «Казахстан» десем. «Оо, е-е-е!» «Уин, біз жеңдік» дейді да, «Е-е-е!» «2-1» десем, «Е-е-е!» «How are you?» деп, қалым сұрап отырдым, Жеребевкада бастым, Евроға сол кезде көрдім. Жақсы жігіт екен. Сондай футболистер көп. Ибрагимовичті айтуға болады. Өз өзін ұстауын, контрибуын, помещение қалай тұрып. Мен айтып кететінім жаңағы, қазір енді біздің жігіттерде кішкене сезім өзіне көп та, көрініп тұр. Өйткені жаңағы лига чемпионатында ойнап жатырмыз жігіттер, Астананы шығып жатқан, лига Еуропадағы да шығып жатырмыз жыл сайын, ол керемет. Содан кейін жаңағы кішігірім өз өзіне сенімділік көбейеді да. Біздің кезімізде мүмкін ондай болған жоқ. Сондықтан жаңағы патрибунда тұрғанда немістер немесе жаңағы тот же Ибрагимович, олар уже жаңағы ана жерде тұрғанда көрініп тұрады да. Бой сендей ақ, бірақ жаңағы өзінің ұстанымы, өзінің аурасы, саған қарап тұрған жаңағы өзінің взглядына қараған кезде ол уже сенен биік сияқты да, ол уже сенен мықты сияқты. Сондай бір сезімдер болады да. Ибрагимович вообще қарамайды ол. Қазақстан ол не тұрған жоқ. Ол өзі өмірде де сондай ғой. Иә. Сонда ана самоуверенный да. Сондай бір не болады, аура болады да оларда, өзін сенімді. Енді қазір спокойно. Немістер де солай, жаңа Мюрлер болсын, Лан болсын, жаңа ол кезде кімдер сол жерде Озил, Хидира деген жұлдыздар, олардың бәрі жаңа верный тұрады да. Біз уже кішігірім соған қарап уже сескеніп. Ол 25% ұлып тұрсыздар, ойын басталмай тұр ба? Иә, сондай бір сезім болады. Оны ұмытып кетесің ғой ойын кезінде, бірақ уже ойында да көрініп қалады деңгейі. Біздің чемпионаттың әлсіздігі, ол кездегі чемпионатта жаңа командаларымыз Еврокубокта ойнамайтын бәрі көрініп қалады. Қазір Астана ойнап жүр ма, уже сборныйдың ойыны да басқаша болады. Иә, мен қайрек енді біздің футболдағы жағдайды біз алдында подкасттарда көп айтып жүрміз ғой, оны сіз де жақсы білесіз, біздің көрермен де біледі оны. Талқыламай қойып, ол жағын негізі әйтеуір, бірақ бір жақсы жері әйтеуір сіздің бізге келіп қазақ тілінде федерациядан сұхбат беріп, қазақ футболындағы бір осы оқиғаны айтып отырып, біздегі өрлеуді айтып жатсыз да, даму сатысы бар екенін, қаншада болса ұлттық құрамада бағанағы. Енді тағы бір көрерменнің сұрағы менде де бұл мазалайды. Мынау алдында Еркебұлан Сейдахмет бізде жасында жарқылдап барлық ел аузында қазақстанский Месси деп жүр, кейін ұлттық құрамаға шақыртылып еді. Бір күні жауапты маңызды ойынның алдында ақпарат көздерінен осындай бір ақпарат таратты. Қайрат Нұрдәулетов, Еркебұлан Сейдахмет жарақат алды, оған жарақатты әкелген Қайрат Нұрдәулетов деп бәрі түсінбей қалды. Бапкердің көмекшісі не істеп жүр, неге сындырып жүр, жаттығу ғой. Ашып берейін кішкене. Басында айтып кететін, футбол болғаннан кейін неше түрлі нәрселер болады. Бірақ жаттығу кезінде ойын болды, екі командаға бөлдік. Сол кезде Шамко, мен кішігірім жарақатым бар, мен ойнамай ақ қояйын, мен өзімше жаңағы жүгіре салайын деді. Сонда ол кісіні, ол ойыншыны жіберді да, соны Стойлов айтты, «Қайрат, сен ойнап берші» деді. «Ойнайсың ба» деді. Мен ойнау керек болса ойнаймын деп едім, «Ойнап берші» сол жақта Шаманның орнына деді. Жарайды. Ол кезде Еркебұланға әдейі барып осындай бір жарақат жасайын деген ондай ой жоқ қой енді ол жерде. Доп келе жатыр, екеуміз жүгіріп келе жатырмыз. Енді менің ойымша мен бірінші келе жатырмын, оның ойынша ол бірінші жетеді, сол ғой енді. Ойын сөйтіп қызып кеткен кезде сен кішкене ұмытып кетесің өзіңді, жаңағы мен бапкер екенімді ұмытып кетесің. Енді мен уже 10 жыл бапкер болып жұмыс істеп жүрген жоқпын ол кезде. Иә. Сөйтіп келген кезде жаңағы ол бірінші болады, мен кішігірім аяғына тиіп кетемін. Ол аяғына тигенде жаңағы аяғы дұрыс қонбайды. Ары қарай жүгіріп ойнап кетеді ол негізі. Ойнап кетеді, момент өтеді, бәрі өтеді. Соң бір тағы бір 5-6 минуттан кейін маған келіп жаңағы, «Қайреке, аяғына тиіп кеттіңіз ба?» деді. «Иә, тиіп кеттім, не болды?» десем, білмеймін, біртүрлі сезім болып тұр деді. Тренировка бітті, соны қарасам жаңағы
дәрігердің қасында тұрды. Дәрігермен ақылдасып бірден сөйлесіп бар. Ерке бол не болды десем, мына жер мауырып отыр. Ақырын ісіп атқан сияқты дейді да. Соны жарайды. Сонымен мен дәрігерге айттым. Не знаю, снимок надо сделать. Сол снимогын жасап еді. Осындай плюс не ғой. Сүйегі шытынап кетіпті. Сондай диагноз ғой. Қалым біліп тұрдым, нетіп соңын, осында-осында әңгімелер шыға бастады, мен туралы неше түрлі берегетесіз Нұрдаулетова, неше түрлі мемдер шыға бастады, көріп жүрсің ғой енді. Бір жағынан былай қарасаң, түсінбейтін футболды білмейтін адамдар жасайды. Ондай нәрсе мен емес, басқа бір футболистпен де болып қалуы мүмкін. Ол жай комысында тұрып, аяғын дұрыс баспаса да сөйтіп қалуы мүмкін. Оны мен бір әдейі сындырып, өзімді ойнатайын деп енді ондай ештеңе болған жоқ, сондықтан кішігірімен түсініспеушілік болды. Жанкүйерлерге кішкене ренжісім бар, өйткені ондай нәрселерге футболды білмейді деп ойлаймын мен содан кейін сөйтіп. Сондай нәрсе еді, вот Ерке оған сындырды, бүйтті сөйтті деген нәрсе. Иә, көпшілігі айтып жүр, осы талқыладық енді. Бізде жаттығу жасаған кезде көп команда жаттығу көреміз. Жаттығуда ол кәдімгідей бір-бірін аямай ойнайды ғой. Ол жаттығуда сол жерде характер шығады, жігер пайда болады адамда. Прессингпен ойнайсың мысалы, барлық сол кезде байқалмай кетеді ет қызуымен. Бұл ешкім застрахованный емес қой бұл жерде. Мүмкін біреулер айтады, Ерке оған алдаса бергеннен кейін олдскульный футболистерге ол ұнамайды ғой деп ше, финт жасай берген кейін бір сындырған шығар. Егер мен алдайын десем, мен оны алдана салатын едім, мен енді бапкермін ғой. Иә. Ол кезде просто жаңағы бір допқа бірдей үлгереміз деп ойладық. Мүмкін маған бармай ақ қоюға болатын еді. Бірақ бармасаң, енді ол уже футболшы ойнап, сен ойнап неткеннен кейін сен ондай ұмытып кетесің ана жерде. Мен жай администратор болып жұмыс істеп жүрген бала болсам, доп ойнамаған ешқашан мен оған бармайтын едім. Енді Ерке оғанмен қазір әйтеуір ешқандай реніш жоқ қой, риза. Сізді кінәламайды, айыптамайды, бірақ сұхбаттарда да білдік. Қатты шығады. Қазір біздің молодежкада да бірге жұмыс істеп жүрміз. Сондықтан Ерке оғанға сұрақ, қайсы сұраса, маған сізге ешқандай нем жоқ. Бәрін түсінеміз ғой, енді ондай нәрсе болып тұрады ғой деп нетеді. Жақсы жігіт Ерке оған. Қайратымыз, біз енді ұлттық құрамаларға келейікші, жастар құрамасы биыл тамаша өнер көрсетіп жатыр. Енді Испанияға 1-0 жеңілгені болмаса, өз алаңымызда Израильмен, бірақ Испанияға қарсы да керемет ойнап берді. Қонақтағы ойындарда ұпай жинады. Сол жерде сізді де көреміз, бейнеде қуанып жүрсіз, өте керемет. Осы не феномен? Бұл феномен, бұл не бір жағдай? Біздің жастар құрамасы кез келген квалификацияда тамаша өнер көрсетеді. Негізгі құрамға қарағанда, байқайсыз ба? Бірақ сол жастар құрамасындағы керемет ой неге біздің ұлттық құрамаға әлі де болса сондай нәтиже көрсете алмай жатыр деп ойлайсыз? Жастар құрамасы кезінде де мысалы ұпай алады, жақсы-жақсы ойындар, керемет ойындар көрсетеді. Жақсы-жақсы исламхандар бәрі сол жақтан шықты ғой. Бірақ ұлттық құрамаға барған кезде жастар сияқты бола алмай қалады. Бірінші жастар туралы айтыңыз. Бұл жерде енді негізі былай талқылайтын нәрсе көп, пысықтайтын нәрсе көп, жүйелі үлкен сұрақ қой. Иә. Сондықтан кішігірім айтып кетейін. Мен өзім, да, өзім ойым. Менің ойымша, неге ұлттық құрамада өйтіп ойын көрсете алмайды дегеніміз, біздің чемпионаттың деңгейі төмен. И одан кейін біздің чемпионатта мына бізде ойнап жатқан балалардың көбісі ойнамайды содан кейін. Орында легионерлер. Иә, иә. Ол балаларға жаңағы ойын практикасы аз. Жақсы. Сондай бір нәрсе ғой. Өсет, молодежкада жақсы ойын көрсетеді. Одан кейін мүмкін 2-3, мүмкін 2-3 ойнайтын шығар ары қарай. Бірақ жаңа бір 50% одан да кішкене көбі кейбір кезде сол қалып қалады да. Заменде отырып қалады. Оның орнына легионерлер тауып келеді, легионерлер ойнайды. Сондықтан біздің балаларға ары қарай өсу үшін, оларды прогресс болу үшін деңгейді көтеріп тұру керек те балаларға. Олар бір деңгейге жетеді, сол деңгейден көтере алмай қалады да. Ол көтеру үшін оларға жаңағы доверие дейді. Доверие беру керек, қою керек, ойнату керек, жаңағы сұрау керек, ол балаларды өздері талпыну керек. Бұл жағдай Ресейде де бар еді негізі. Ресейдің жастар құрамасы, жеткіншектер құрамасы жақсы ойнайтын. Украинада, бірақ енді Украина қазір жақсы. Бірақ ұлттық құрамаға келген кезде біраз ойыншылар болмай қалады сол жақта. Енді биыл жастар құрамасы мүмкіндік бар ма? Шыға аламыз ба? Мүмкіндік бар. Не істеу керек ол үшін? Не істеу керек? Ұту керек. Алда қандай ойындар қалды? Алда Черногория,
Израиль қонақта, Испания қонақта. Испания қонақта, Македония мен Фарерлер үйде. Демек бізде кемінде 10 ұпай алуға болады. Кемінде үш ойынды алаңыз алдық. Үш ойынды ұтып, Израильде тең. Израиль мен немесе Испания мен тең ойналса, онда бізде 100% деп қоймайын, 90% шанс бар. Тарихи жағдай ғой бұл. Соған атсалсақ, сол үшін өзімізде соны ойлап жүрміз, өйткені бар ондай мүмкіншілік бар. Биыл сондай бір жақсы бір нәрсе нәтижеге жету. Қарек, сіздер үміт күтеміз сол жағынан. Сіз де жүрсіз ғой барып ойындарына. Сенеміз, жақсы басталды. Керемет, біз қуандық анау Черногориядағы ойындардағы жеңістерді көріп. Керемет. Мен айтып кетейін дегенім, қазіргі мына біздің молодежьімізде, біздің жастар, жақсы жастар қазір мына поколениесі жақсы. Алип дейміз, Орынбасар, Сейд Ахмет бар, Наджарян бар, Адам Хаджаев дейміз, Акмаль бар. Жақсы. Амиртаев деген жігіттер бар, Пайруз деген. Жақсы. Сагадат деген өзіміздің қазақ жігіттері, защитниктері бар. Кішкене бір сәттілік керек, содан кейін дұрыс бәрі дұрыс болып кететін болса, егер дайындығымыз дұрыс болса, сол балалар клубында ойнаса, соны айтамай отырмын да мен. Ойнау керек та, бұл балаларға көбірек уақыт беру керек. Уақыт беріп ойнайтын болса, ертең Испания, Израиль ойнаған кезде сол көрініп қалады. Игровой практикасы жақсы ой ойыншылар 90 минутке шыдайды. Игровой практикасы жоқ, ары кетсе 60-65 минут болды. Одан кейін отырады. Сол голдың бәрі бізге енді ұлттық құрамаларда көріп жүрсіздер. Иә, соңғы минут. Біздің Борезин дейді ғой, соңғы минуттар. Неге? Өйткені уже миың дұрыс сабыр жетпейді. 60-70 минутқа шыдайды, иә. Иә. Ана кислород жетпегеннен кейін сабыр жай дұрыс болмайды да ана жерде. Иә. Әйтпесе анау Испанияның жас құрамасы өткен жылы Астана аренаға келгенде көрдік қой. Тізімін қарасаң, Барселона, Реал деген Валенсияда ойнап жүрген, негізгі құрамда шығып жүрген ойыншылар ғой. Кем демек, ондай деңгеймен біздің деңгейде 1-0 жеңілгеніміз өзі үлкен бақыт. Енді олардың ойынын көріп біз басында ойладық, енді біз енді реалист болу керек қой, кішкене біз ойладық. Неше болсақ, бұл деген енді арман жоқ, нұр үстіне нұр жауар еді деп өзімізде жаңағы тренердің баптерменмен отырып жаңағы ойындардың 5-6 ойынын көресің, оның алдындағы ойындар қалай ойнайды, ана составты көріп, олардың клубта қалай ойнап жүргендерін көресің. Ол клубта заменде отырған балалар емес. Иә. Бәрі ойнап жүрген балалар. Реал мен Барселона күнде ойнап жүрген балалар. Сондықтан ойладық, мыналар енді. Егер шынымен Астанада білмеймін, егер олар шынымен бір 100% ойнап нететін болса, бір запаспен ойнады олар. Иә. Ол салып алып, содан кейін искусственный болғаннан кейін кішкене өз өзін аяды ма, кім біледі. Сондықтан бірақ ондай командалармен ойнаған бізге бапкер ретінде қызық. Сондаймен балаларға да қызық. Өз деңгейін тексереді. Ана жаңағы сол командада ойнаған балалармен ойыннан кейін суретке түсіп, жаңағы Барселонадағы, Реалдағы балалармен суретке түсіп, біз айтып отырмыз да, ойыннан кейін собрание жасадық. Көрдіңдер ма? Сендер сияқты жігіттер ғой. Аяқтары да, бойлары, ештеңе асып бара жатқан ештеңесі жоқ. Иә. Просто олардың кішкене жаңағы футболға деген көзқарасы басқа, профессионализм басқа бір деңгейде. Иә, олардың мүмкін олар бізге балалар айтуы мүмкін. Аға, мектеп. Бізде мектеп жоқ, бізде инфраструктура жоқ деп олардың сияқты. Олар да бір жағынан дұрыс айтады. Иә. Бізге жағдай жасамағансыздар деген сияқты келтіруі мүмкін де. Бірақ оны айтпайды, үндемей отырады ғой енді. Біз өзіміз ойлап, біз мыналарға осылардан требование жасаймыз, бүйтіңдер, сүйтіңдер деп. Оларға бізге айтуға болады ғой. Аға, сіздер неге аняққа барып айтпайсыздар, бізге неге поле салып бермейді, біз неге мынандай жаман полеларда ойнаймыз деп. Жаттығатын жер жоқ деп айтуы мүмкін негізі. Бірақ олар үндемейді. Тыңдайды, жаңағы аналарды көргеннен кейін біз нарезка қойып, жаңағы Израильдің алдында бәрін көрсетіп берсек, мұны Испания мен өйстіп ойнадыңдар, көрдіңдер ма? Егер бәрі компактный болатын болса, бәрі 10 адам дұрыс қимылдайтын болса, Испанияға да төтеп беруге болады дегендей біз жаңағы собрание жасап духын көтеріп отырмыз. Бірақ Израильмен жетіспеген нәрсе физика. Бір ойынды 90 минут Испаниямен беріп қойдық та, одан кейінгі ойын Израильмен келген ойында восстановление болмай қалды. Ол восстановление біздің кінәміз емес, балалардың кінәсі емес. Испания кінәлі оған деп қойсаңызшы. Жоқ, Испания жарайды, ол білініп тұр ғой. Просто бізде балалардың ойнамағаны көрініп қалды да, көбісінің өзінің командаларында дұрыс ойнамағаны көрді. Дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде сәттілік тілейміз жастар құрамасына, көп басқасына жүрсіз, дұрыс мотивация бересіз деп ойлаймыз алдағы ойындарда.
ұлттық құрама, ұлттық құрама келген кезде енді алда ұлттар лигасы келе жатыр. Біз былтырғы ұлттар лигасына көп үміт күтіп едік негізі. Бірақ өкінішке орай дейік, енді алдағы маусымдарда сәттілік тілейміз. Сол біздің жастар құрамасына жастар пісіп жетіліп, сол ұлттық құрамаға келсе, сол ұлттық құрамадан кезінде келген Зайнудинов, Исламхандар, соларға бір аға болып, жақсы бір құрама, бір поколение келе жатқан сияқты, тағы да бір поколение, бір толқын. Негізі бар ғой, қазір мен енді критика көп тыңдаймыз ғой, бізде прогресс бар. Оны енді біз ішінде жүріп көріп жүрміз, көп адамдар біле білмейді, әйтеуір. Мен білмеймін, кейбір кезде қарап оқитын болсаң, жаңағы мен көп сайтқа да кірмейтін болдым, өйткені көбінесе жаңағы жамандау да бәрін. Иә, бәрін жамандап, бәрін. Мен кейбірде ойлаймын да, жанкүйерлердің болып біз сөйттік, бізде ойын жоқ. Не жоқ деген сияқты дегендей, сіздер не істеп отырсыздар? Жанкүйерлерге де бір сұрақ қойғым келеді. Бізде егер былай үлкеннен қарасаңыз, Ақтөбенің жанкүйерлері бар, Қайраттың жанкүйерлері бар, кішігірім бір өзінің бір фан секторлары, өзінің бір фан нелері, движениелері бар. Мүмкін Астананың да бір кішігірім нелері бар шығар. Қалғандары да жоқ қой онда. Жанкүйерлерге де көп байланысты. Ана Ақтөбені алайықшы. Ана 13 сектор дейді. Ана полюсі толы, лық толы тұрады ойындарға. Ол жерге барған команданың Ақтөбе жан алып жан берісіп ойнайды. Иә, жан берісіп. Өйткені ана жанкүйерлерінен ұялады. Мүмкін ішінде қорқатындар да бар шығар ол. Иә. Бірақ ол сондай бір не де жанын беріп ойнайды да сол кезде. Ақтөбеге барған команда вот осы команда ұтып келеді деген ондай не жоқ, сенім жоқ Ақтөбеге бар. Қазір жастар ойнап отырса да. Иә. Өйткені жанын береді бәрі. Иә. Сондай сұрақтар келеді де өзіме туындайды. Сіздер енді өздеріңіз бір сондай бір дұрыстап движение жасаңдар. Жаңағы келген ойыншы ұялсын, Түркияны қарашы. Түркияда қорқады негізі ана жанкүйерлерінің ойыншылары. Сол үшін ойнайды. Жаңағы ана жанкүйерлерге 30 мың, 40 мың толтырып айқайлайды. Жаңағы өздерінің бір нелері бар. Жаңағы ойыншы келіп жаңағы бүйтсе, тыныш десе тыныш, қолын көтерсе айқайлайды. Сондай бір өздерінің нелері бар ғой. Өзіңіз де бардыңыз ғой Түркияға, көрдіңіз ғой ойын. Енді ұлттық құрама ойнаған кезде. Түрктелекомда жаңағы Олан Қонысбаевтың салған ойыны бар ғой, біз жеңдік қой 2-1 бір сол 93 минутта ма, қанша 94 минутта жіберіп қойдық қой. Сол кезде жаңағы ойынның алдында енді деймін әнұран. Әнұран ойнаған кезде жаңағы біздің әнұран ойнап болды, содан кейін түріктердің әнұраны. Сонда жаңағы 76 мың ба 80 мың тұрады, түрік полный тұрады. И музыкасыз әнұран айтады. Әнұран. Сол әсерді жаңағы біз тыңдап отырып, мен жаңағы соны тыңдап тұрып, менің денем тітіркеніп кетті ма? Сонда менің ойнағым келіп тұр ғой, мен жылағым келіп кетеді ғой ана жерде. Сонда айтамын да, мүмкін бізге де сондай бір нәрсе жасау керек шығар. Атмосфера керек. Атмосфера жаңағы жанкүйерлерге шығып, ойынның алдында қазір гимн айтылады, бәрі бірге айтайық деп жаңағы жүгіріп шықса, стадионды жүгіріп жаңағы бір 3-4 жанкүйер айтайық деп жаңағы ана ұрғыштардың ішінде тұр ғой әнұран, соны дұрыстап айтайық деп әнұранның бірінші куплеті біткенде өшіріп тастасын нені, тыңдайық көрейік сөйтіп сондай бір движение жасап жаңағы дұрыс айтасыз. Алаңға шыққан жігіттер жаңағы тыңдайтын болса, жаңағы біздің жаңағы Астана аренадағы 27-28 мың айтып тұрса да ол керемет әсер береді. Иә. Стадионға келген кішкентай бала ананы тыңдап қандай әсер алады. Сондай бір патриотический жаңағындай бір жағдайлар жасаса жанкүйерлердің, сондай бір тал өзінің бір нем бар да, ұсынысым бар жанкүйерлерге. Сондай ұсыныспен келіп федерацияға, біз осындай жанкүйерлерді үстін етсеңіз, осындай уақытта жаңағы гимнді тоқтатсаңыз, маркетологтарға кіріп ойынның алдында өйстіп жасайық, анаған нені жазыңыздаршы, біз бәріміз жаңағы келген жанкүйерлердің бәрінен ұсыныс береміз, осыны айтайық деп. Айтады. Айтады. Сіз ұлттық құрамалар департаментіндесіз. Ұлттық құрама немен айналысады сол кезде? Ол ұлттық құрама департаменті. Ұлттық құрамадағы ойындарды ұйымдастыру. Иә. Ойындарды ұйымдастыру. Содан кейін жаңағы жүріп тұрысын, бәрін, киімін, және жолдастық кездесулер. Соның бәрі сіздің қолыңызда. Сізге сәттілік тілейміз жұмысыңызға. Өте керемет, қызық, өзіңізге ұнайды ғой ең бастысы. Ұнайды. Былай іш пыстыратын жұмыс емес. Әлде ішіңіз пісіп кетеді. Жоқ, қазір енді мына қазір ойындар жоқ қой. Кішігірім енді жұмыс қалғаннан кейін
үйде отырамыз. Айлык жаксы ма негизи бирок? Айлык канча айлык төлөйт сонун алып жүрмүз энди. Ондай бул жерде директорлордун айлыгын айтамайм, бирок өмүргө жетет. Трамплин ретинде көрүшсө бул жумушту, алды тренерлик таңсайсызбы? Алды үйдө басасызбы? Негизи булай болду. Казыр мен негизи өзүм тренермин го энди. Иә, иә. Сонтон ұсыныс түсті де, қайреке, мынаны көре тұрмызшы, өйткені сол жердегі адам кетем деді да, басқа жұмысқа ауысатын болды. Сонымен бұл кісілерге қазір экономия жасау керек болды, федерацияда кішігірім оптимизация жасау керек болды. Содан кейін маған ұсыныс түсті, сен көрші өзім. Шет жағасын білесің ғой, ары қарай жассың ғой, ары қарай алып кетесің, ағылшын тілін кішкене білесің деген сияқты. Сонан кейін параллельно жанагы өзүңдүн жумушуң менен тренердин мосун устай турш, пока оюндар жок деген сыяктуу. Жаксы. Сонун көрөйүн дедик. Казыр эми жумуш жүрмүз, эми билмейм, көңүлдөн чыккан сыяктуумун эми башчылардын. Жаксы, рахмет. Энди болочокто оюндар тек Астанада аренада эмес, башка аймактарда да өтөт ма? Сонун усунуш бергем. Казыр тагы да берейин деп атырмын. Мына Актөбе. Актөбе биздин мына жаштар курамасынын Актөбеге немесе Костанайга Түркстанда поле салынып атыр. Түркстанда полесин барып көрүү керек биринчи ирет. Энди мен бир кызыгы 7000 жанкүйөргө салган, эми кичине көбүрөөк кылып салмады ма деген ой туундады. Эки жагында трибуна жок мына чыгыс бат несинде, солтүстүк оңтүстүгүндө. Сол киши кирмеди. Сондай бир сурактар болду. Барып көрүү керек. Кандай сапасы кандай экенин. Мүмкүн э өтүү. Мүмкүн ол сондай болуу тийиш ойлойбуз. Кайзерслаутернде ойнодум дедиңиз. Кайзерслаутерн Германиянын Астанасы эмес го, сол сыяктуу. Чимкентте жасоого болот. Күтөмүз. Ол оюндарды күтөмүз. Ондай усунуш беребиз энди биздин башка Улуттар Лигасы ойноса. Бирок биздин Улуттар Лигасын тек гана Астана мен Алматыда жасайбыз деген уже чечим бар. Чечим бар. Сондуктан тек гана мына жаштарга мүмкүн биз Таразда өткізуге болады. Таразда, иә. А, Сейдахмет бәрін туған жерлерінде барып өткізсе, болельші жиналады ғой, жиналмайды. Оңтүстікте көп жиналады. Менің ойымша, оңтүстік жаңа шөлдеп тұр ғой. Ол жақ. Жақсы жинайды. Солтүстікті білмедім, Семей жақты білмедім. Семей жақты енді. Ол жақта командада жоқ қазір онша дұрыс. Қиын, қиын жағдай. Ол туралы кейін әңгімелесеміз. Қазір біз жеке сіз өзіңіздің бір күшті душевный әңгіме деп атамыз ғой, бір-екі сұрақ қалды, көп уақытыңызды алмаймыз. Ұлттық құрамада айтып жатса, департаментте ойындар былай болады, былай болады деп үйреніпсіз жатырмын деп жатсыз. Керемет. Біздің ұлттық құраманың экипировкасы туралы әңгімелесейікші, Adidas. Оны біріншіден Қазақстанда табу қиын, екіншіден көпшіліктің көңілінен шықпай жатады, иә. Эскизі неге біздің орнаменттер жоқ деп айыптап жатады, неге біздің бүркіт қайда, қыран қайда деп ше, немесе бір эксклюзив неге шығармайды деген сияқты, немесе біреулер анау басқа брендтерді, компанияларды аңсайды. Бізде жақын арада ұлттық құраманың формасы өзгеруі мүмкін бе? Жақын арада өзгермейді, өйткені бұл форманы арғы жылы алып қойған формалар. Сіз жоқ та алып қойған? Мен жоқпын, иә. Енді мен ендігі жылы ұсыныс беремін. Айтпай ақ қояйын қандай фирма екенін, бірақ басқа Adidas емес, иә. Adidas емес, өзім ұсыныс беремін, егер қалып ататын болса. Бұл орында тағы да неге жаңағы эксклюзивный дейсіздер, неге жоқ? Өйткені біздің деңгейіміз әлі төмен. Оны жанкүйерлер де түсінеді шығар, енді жай сұрақтар шығар. Біз ондай деңгейге жеткен жоқпыз. Өздері звондап қайреке, біз Nike-тан едік деп. Иә, біз мына Nike-тан едік, сіздерге осындай қылып тігіп береміз, мына жерге бүркіттеріңізді салып береміз, мына жерге қырандарыңызды салып береміз, мына жерге күн салып береміз деп ондай ұсыныс беретіндей біз деңгейге жеткен жоқпыз. Ертеңгі күні құдай қаласа жетіп ататын болса, онда сондай нәрселер болады. Қазір біз өзіміз шығамыз, өзіміз сөйлесеміз. Бар Adidas-та да бар жақсы киімдер, бірақ айтып тұрмын ғой, біз ондай деңгейге жетіп тұрған жоқпыз әлі. Заказ жасап, өздері келіп жаңағы бәрін тігіп, тек қана бізде ғана сондай болатын. Ондай деңгейге. Иә, әйтпесе біздің Қазақстан Премьер Лигасында 5-6 командада бір форма ғой, түстері әртүрлі, ұлттық құрамада да. Бізде мына биылғы форма ғана MyTeam деген не бар, линиясы бар Adidas-тың. Тек қана ойын формасы ғана сол MyTeam-мен жасалған. Кішкене басқалау ондай таппайсыз басқа жерде. А мына жай костюм, выходной костюм, тренировочный костюм, енді ол біздің КПЛ-дағы командалардікі сияқты.
Yeah. Бизде тек гана мына Шевролон менен артында Казакстан деген жазуу болмаса, калган эч жок. Сонун өзүнө де менин оюмча эми балдарга оган карамоо керек экен ойлошка. Наган карау керек кой. Артындагы жазуу азыркы жагы бир кыса айтып кетти, сол мен бир жагынан келсем кээ бир кезде. Артындагы жазуу эмес, мына жердеги жазууга карау керек кой. Иә, дурус. Сонун сүйүп ойнау керек дейсиз кой. Жай биздин көрөмөндүн неси бар, пикири бир стиль, имидж болгонда дурус кой деп бир башка брендтер көрүү керек чыгар, башкалардан бир эрекшеленетин, дараланатын деп айтса биздин Астананын сары формасы менен улуттук курамнын сары формасы кейде алыстан карасаң, ноу, Лагвиненко Астанага ойноп атыр ма, эле улуттук курамга ойноп атыр ма деп ойлоп каласың. Кичине эрекшеликтер болуу керек дейсиздер кой, дурус деп болуу керек. Бирок жана айтып турмун го бизге беретин бир өзүнүн шаблондуу нелери бар. Андай одан озгандарын алар бере алмайт. Өйткени биз ондай деңгээлге жеткен жокпуз. Жакшы, эми бул улуттук курамадагы бир аз маселелер. Жакшы айтып жатасыз, керемет. Балдар футболу тууралуу алдагы убакыттарда да сүйлөшө жатарбыз. Бүгүн басты максатыбыз сиз менен айтор сухбат барысында, подкаст барысында сиздин футболго кандай келгениңиз, футболда калай калыпташтыңыз, азыркы кызметиңиз кандай, азыркы биздин оюнчулар тууралуу азмас пикириңиз өтө орунду. Мен эстүүмчө сиз азыр жаштардын шетелге барып ойноп жатканын куптайсыз, бул керемет дүйнө. Азыр бизден тагы да бир аз айтат, Алип Нуралы Алипти сиз эрекше бир таңданышпен карайт экенсиз. Сенесиз? Мен сенем, сол жигитке сенем. Менин оюмча сол жигиттин деңгээли Ресейдин КПЛ-го, РПЛ-го болсун, башка да бир чемпионаттар болсун, сол жигит ойной алат. Менин оюмча. Агенттерде чыккан го аны? Сурансыздар болду, менен сурап, эми биз молодёжныйда жумуш дегенден кийин сурап, мен пикир сурап, алып калай экен, кимди айта аласың деген сыяктуу, кимди көрүп жарып айта аласың деп сол кезде айттым. Ушундай жигиттер бар. Ичинде алып бөлүп жарып айтууга болот. Менин оюмча любой бир чемпионатка барып кичигирим менде убакыт керек ал. Параса ойнойт деп айтып адаптация керек. Айтайын деп турган жокмун, бирок барып үйрөнүп деңгээлин дурустайтын жигиттердин бири Алип деп ойлойм. Жакшы. Биздин Казакстандын болочок жылдызы деп айтууга да болот, бирок өзү энди көп сондай нерселер көп болду го, мына жылдыз болду. Эрте мактап койду. Эрте мактап коюп, содан кийин өзү акчага немесе башка бир нерселерге кушунуп башка жол менен кетип калган жигиттер бар. Сондуктан менин оюмча Алип эгер өзүнүн устанымын азыр калай устап жүрө, өзүн сүйтүп устай беретин болсо үлкен бир футболист болот деп ойлойм. Сого сенем, үмүттөнөм. Сиз неге өзүңүз кезинде чыкпадыңыз чет элге? Маган усунуштар болду. Кай клубтардан болду? Айта бериңиз. Көбүнесе мына Украина менен Россиядан болгон. Кай клубтар? Басында Карпатыйдан биринчи ирет Украинадан түшкөн. Содан кийин мына неге Ростов? Жок, Ростов эмес. Ростов эмес, казак эмес. Шинник. Шинник. Сондай командалар болду. Неге бармадыңыз? Айлык аз болду ма? Ортаны алмады ма? Карпатыйга бармаганым сен әлі ерте деді маған. Саған ерте, біз Кубок Содружества мен Павлодар мен Кубок Содружествоға барып келдік Мәскеуге, сол Мәскеуден кейін сондай ұсыныс түсті. Сонымен мен не істеймін деп ол кезде жаңағы Асқар ағаға қожа берген ағамды сұрап едім, Қайрат сен әлі ертерек шығар, бір екі жыл тағы жүре тұршы деді. Өзің командасында қалғанын да қалаған шығар мүмкін? Мүмкін, енді білмеймін. Енді ондай қатты өкініштер жоқ, қатты да бір ұсыныстар да болған жоқ, бір керемет керемет ұсыныстар. Бізде бөліп жарып айтады, мен ана Реалға шақырып едім, мен немесе Спартакқа шақырып, ондай болған жоқ. Жоқ, бізде кейде ойыншыларды айтпайды ғой, шетелге бармайсыңдар, өйткені сендер айлыққа қарап қалғансыңдар Қазақстандағы. Әйтпесе шақырмайды емес, барып отыр ғой, Январговскийлар екінші лига болса да деп. Сендер көп бармайсыңдар, өйткені мына жақта зона комфортадасыңдар деп айтпайды. Сол сізден сұрап жатқаным, неліктен бармадыңыз деп. Енді жағдай түсінікті. Жігіттер мен үшін де енді қазір барады шығар жігіттер. Ол да бір жағынан мен де кейбірді ойланам, действительно бір үйден кеткісі келмейді кейбір жігіттер, мүмкін үй бала шағасы қасында, жоғары жолдастары қасында, ата анасы қасында деген сияқты. Біз енді қазақ болғаннан кейін кішкене жаңағындай үйге үйреніп қалған адамбыз ғой, сондықтан бізге сол үйреншікті шығар,
әлі ондай бір менталитет қалыптаспаған шығар жаңағы жүре беретін. Үйде ата-анаңыз, ата-анамыз сөйтіп үйреткен шығар, үйде бол, қасында болсын, бауырмашыл бол деген сияқты қазақтың өзінің тән нелері ғой өзіне. Иә, біз ондайға менталитетіміз мүмкін әлі жеткен жоқ шығар жаңағы кетіп қойып. Иә, дұрыс айтасың. Сер бразилистер емес. Не болса да о болсын кетім деген сияқты. Сербтер де қаңғырып жүр ғой әр жерде. Бразилистер, сербтер барлығы кетіп қалды бірден. Қай жерге бармасаң бар бір серб, бір бразилец бар. Қай чемпионатта болмасаң. Сондықтан бізде ондай мүмкін әлі қалыптасқан жоқ шығар. Сіз 3 дүркін Қазақстан чемпионысыз, 3 дүркін Қазақстан кубогының иегерісіз, Шығыс Азия ойындарының қола жүлдегері екенсіз. Иә, біз олимпийскіз болдық. Олимпийскіз ол деген керемет мысалы. Көп қой осындай. Біраз жетістерге жетіпсіз. Сол спорттық ғұмырыңызда қол жеткізе алмаған қай жетістік болды? Бір межеледіңіз, бірақ жете алмадыңыз соған. Өкінішті сол ғұмырыңыз аяқталды футболда. Мен бір өкінгенім Астанадан кеттім 14-ші жылы. 15-ші жылы Астана Лига чемпионы болды. Сол кезде Вильярреалмен ойын есімде. Біржан Күлбеков деген жас балалар шықты. Елдос Ахмет енді бала қазақ балалар ойнатты. Сол екінші составпен бардым. Атлетика Мадридқа барды ма? Атлетика Мадрид, иә. Калдерон стадионында. Сонда мен Қызылордада тұрып жаңа телевизордан көріп отырдым да, сол кезде бір өкіндім шыны керек. Мен негізі Астанада қалатындай жағдай болды. Менде контракт болды бір жыл тағы да. Неге қалмадыңыз? Мен өзім сондаймын. Қайсарға кетіп қалдыңыз, иә? Иә, мен тренермен сөйлестім. Стойловпен, Стойлов айтты, мен сен ойнамайсың деп. Сен негізі құрамда ойнамайсың менде. Бірақ мен сені тренерский штабқа ала аламын деп. Жақсы жігітсің, жаңағы раздевалкада атмосфераны нетесің. Бірақ сен менде ойнамайсың деп. Ашық айтты, енді ол жағынан Стойловқа рахмет айтамын, өйткені үйтіп айтатын тренерлер аз. Ашық, прямой, сөйтіп айту керек негізі. Бүйтіп қашып, неті басқа сөздермен келіп, біреуді сұрап, басқа біреу айтсын деп, ондай дұрыс емес негізі. Сонда Стойлов мырза айтты, сен менде ойнамайсың, одан да давай тренер бол деген сияқты, бізге көмектес, ақырын опыт жина деген сияқты, тәжірибе ал деп. Мен енді ол кезде ойнағым келді. Сол кезде мүмкін қала беру керек шығар, жаңағы тренер болып, мүмкін играющий тренер болып қалатын ба едім, кім біледі. Бірақ өзім сондай болғаннан кейін, тренерден естігеннен кейін жаңағы барып айттым, жарайды онда мен кетемін дедім да. Бірақ бір жыл контрактым бар. Мен енді кеткенде де айтатын едім, мен кетемін, маған бір жылым төлеп беріңдер деп айта салуға да болатын еді негізі. Бірақ енді опять же жаңағы мен айтқандай ақшаға құмар болған жоқ. Сол күні ақ жаңағы несін жаздым, претензий не имею деген сияқты. Бір копейка ақша сұрап, лишний ақша сұраған жоқпын. Бұл кеттім, сөйтіп кеттім. Қайсарда, Қызылордада отырып көрдіңіз Чемпиондар Лигасын, иә? Иә, сол кезде бір өкінгенім бар. Мә, мен де осы жерде ойнайтын едім ғой. Негізі мен де осы Астананы осыған жеткізген де менің де бір кішігірім салысқан бір нем бар шығар, еңбегім бар шығар. Неге мен үйттім деген бір өкініш болды. Бірақ енді бұл өмір, не істейсің? Жақсы. Енді блиц кішігірім бір ғана жауаппен жауап беріп отырыңызшы. Қазіргі таңда Қазақстандағы ең үздік футболшы кім? Менің ойымша Қазақстанда ма? Жоқ, Қазақстанда әрине. Чемпионатта жоқ, жалпы Қазақстандық паспорты бар. Паспорты бар. Енді екі ойыншы айтуға болады ма? Иә, болады. Кім? Мен үшін Бахтияр, Исламхан. Исламхан. Ал Қазақстандық паспорты жоқ, бірақ КПЛ-де ойнайтындардан кім? Томасов па? Томасов, иә, енді оны да бөліп жарып айтуға болады. Томасов. Биыл Қазақстанда кім чемпион болады деп ойлайсыз ба? Ерекше календарь түсілді. Тобыл, Қайрат, Ертіс, Ертіс деп қоямын. Астана кім? Ертіс оралатын сияқты. Иә. Оны жарып айтамын бөлдер. Оны мыналар деп. Бірақ кім деп ойлайсыз? Менің ойымша үш команданың арасында өтетін сияқты. Тобыл, Қайрат, төрт команда. Қайрат, кім, Ордабасы, Астана. Тобылда үміт бар дейсіз ғой, мықты. Қазақстанда ең үздік бапкер кім? Қазақстанда ең үздік бапкер менің ойымша Бабаян. Бабай Тобылдағы, иә? Демек сіз Тобыл чемпион болады деп ойлайсыз ғой, былай іштей. Жоқ, неге өйтіп? Енді
Baba yanda айтуга болады, агайда айтуга болады, бәрін айтуга болады ғой. Бірақ менің ойымша қазір маған ойынның стилін айтын тренерлердің бірі ғой. Содан кейін айтып отырмын да мен. Сіз капитан айтпаш, Месси немесе Роналдо? Роналдо. Сіз кезінде капитан болған кезде ана алтын допқа дауыс бересіз, сіз өзіңіз жазатын бедіңіз, үздік ойыншылар әлде? Жоқ, мен басқа өзім жазамын. Неге өзім жазамын? Өзіңіз жаздыңыз ғой. Жоқ, капитан ретінде сізден алады ғой мысалы, ұлттық құрама капитаны. Мен бірақ жазасыз ғой. Жазбаймын мен өрге. Жоқ, Роналдо деп жазасыз ғой. Жоқ, Роналдо емес, Роналдо деп жаздыңыз ғой, иә. Демек шынайы болады барлығы, иә. Біріншіге Роналдо, екіншіге Месси, үшіншіге біреу жаздыңыз. Роналдо деп ойлайсыз. Бірет Роналдо мен Рибериді жазған. Бірет Роналдо мен Мессиді жазған. Сондықтан бұның бәрі шынайы, ондай. Дұрыс, дұрыс. Ал қазір Исламхан Месси жазады ғой деймін, Барселонаның фанаты ғой. Ол жағын білмеймін. Бауыржанның енді өзінің өмірі ғой. Иә. Манчестердің жанкүйерісіз, иә? Манчестер Юнайтедтің жанкүйерімін, иә. 99-шы жылдан бастап. Чемпиондар Лигасындағы керемет сәттен бастап. Қазір жағдайы осал. Мәзін. Енді ондай болады. Менің ойымша бір перестройка болу керек. Сульшерға сенем. Менің ойымша сол бапкер біраз уақыт беретін болса, жетістікке жеткізеді деп ойлаймын. Чемпиондар Лигасын кім алады деп ойлайсыз биыл? Биыл Чемпиондар Лигасын қиын айту негізі. Менің ойымша 2-3 команда бар. Баварияда Баварияның ойыны маған қатты ұнап жүр қазір. Сол Бавария шығар. Жақсы. Кішігірім осындай білесіз ғой енді, біраз сізді білу үшін. Құрметті достар, біздің каналға жазылыңыздар, пікір қалдырыңыздар, қоңырау басыңыздар. Ерекше подкаст Қайрат Нұрдәулетов, Жұмабекұлы. Бүгін біраз өзінің өмірбаяны, өзінің футболшы ретінде қалыптасуы, қазіргі жастар құрамасындағы мәселелер бойынша аз кем тоқталды. Біз қатты тереңге барған жоқпыз, ана проблемаларды өмір подкастта айтамыз ғой. Ол туралы айтып береді кәдімгідей. Бірақ енді оны білесіздер. Қазір біз Қайрекең туралы өзінің ішкі ойларын білгенімізді жөн көрдік. Қайреке, рахмет сізге уақыт бөліп келгеніңізге. Алдағы уақытта тағы да подкасттарда қонақ ретінде күтеміз. Біраз мәселелер келген кезде шетелде көп экс-футболшылар эксперт болып жатады ғой. Біздің де сәтсіз алып жатса осындай подкастымыздың эксперті болуға енді көреміз деп ойлаймыз, тілектеспіз. Рахмет, рахмет Нұрсұлтан. Менің айта кететінім, осындай YouTube болмасын, басқа да бір каналдарда осындай талғайтын, пысықтайтын бағдарламалар немесе YouTube каналдар көбейсе екен деп ойлаймын өзім. Рахмет. Рахмет сіздерге.